мына иттің баласы Сержан лайсанып отыр ғой енді. Бірінші шілде оқиғасы дейді. Бірінші шілдеде не болды? 15 адам ба апартта чай тамағын берді де. Бір 5-6 сағат ұстап отырды да қоя бере салды ғой. Ол бірінші шілдеде ешқандай оқиға болған жоқ қой. Бір қырғын болды ма? Мәселен 5-ші шілде оқиғасы дейді, Үрімжіде болды. Қаншалаған адам қырылды, жойылды Ұйғыр мен Қытай соғысы. Сонда оқиға болды ма? Енді бұлар сондай бір әгі кішкентайды, кішкентайды енді бір бармақтай істі бақандай көрсетіп баяғы. Сөйтеді ғой мына иттің баласы арандады уже. Түймедейді, түйедей ғып. Баяғы бірінші шілде оқиғасы туралы бір деп жазып қойыпты. Оған анау Жартыбас Тұрарбек видео сөйлеп қойыпты. Сонда осыдан көріп алуға болады ғой. Түйедейді, түймедей ғып. Анадар өздері айтып жатыр шыққаннан кейін құрсағымызды тойғызып шайын берді, үйтті бүйтті әңгімелесті қоя берді. Азаттық радиосы бір жақтылы ғана жазады екен де, бір жақтылы ғана. Осы Қазақстан билігін жамандай берсем, жамандай берсек, жамандай берсек деп ше. Оның кейбір жақсы жақтарын жазбайды екен бұлар, ә? Бір жақтылы ғана болған ақпарат құралы екен бұл. Бақтияр аға, сіз менің сөзімді түсінбедіңіз де. Біз алхамдулла мұсылманбыз, ешқашан жаңағы Құранға, жаңағы мұсылмандық жаңағы дінімізге қарсы шығу мақсатымыз жоқ. Жаңағы біздің Абай шәкерімді өстіп өткен екен, өткен бүткен деген сөзіңізге Алла береке берсін. Қазақтың ақын жазушыларын бір кісідей оқыған жігіттің біреуі болады ғой. Ешқашанда Абай шәкерімдер жаңағы сіз құсап амандасқанда ассалаумағалайкум мүбәракусәбәрәку деген әңгімені айтпаған. Өйткені Құранды арабша оқыған дұрыс, 100% қолдаймын да. Енді мысық табандап ақырын-ақырын сол аман саламнан біздің ана тілімізге шауыл жасап отырғанын сіз түсінбегенмен көзі ашық, көкірегі ояу ұлтжанды адамдар түсініп отыр да. Түсініп отыр. Мысалы, Құран тілінде арабша оқу керек. Оған 100% қосыламыз. Енді сіз сияқты бір молда жаңағындай бастап 100 шәкірт тәрбиелесе, ол 100 шәкірт молда болып шықса, мыңдаған, миллиондаған қазақтың ұрпағын жаңағы арабтың тіліне қарай алып кетеді. Сонда біздің ана тіліміз қайда? Ана тілімізді кім қорғайды? Мен осы жағын айтпақ едім де, осы жағын айтпақ едім. Сіз жақсы танисыз, өткенде керемел емес деген сондай жақсы көретін бір ағамыз бар, сіз әйбет танисыз. Бір топта отырып, біз сыланның туын көтеруіміз керек деді де. Сонда мен жағанды ұстадым да. Мысалы, менің өрім жетпеген шығар оған, ол кісіге деңгейім жетпейтін шығар. Маған Қазақстанның көк туынан артық туды айтқан адамға мені қоян шығым қозады да. Ал сол кісіге не дейсіз, сізге көк ту жақын ба, сыланның туы жақын ба? Осыған бір жауап бере кетіңізші. Біз қазақпыз ба? Алла тағала бізді сан салалы көптеген ұлттарға бөлді ғой. Ал енді біз қазақтығымызды сақтап қалу, қазақтың ана тілімізді қорғаудың өзі айып па? Сіз тақыр жерге тығылмаңыз. Сіз Құранда жаңағындай уағыздарды арабтың тілінде қалай болса, солай уағыздаңыз, оған қарсы емеспіз. Бірақ ана тілге қиянат қылмаңыздаршы осы. Ана тілге қиянат қылмаңыздаршы, менің түсімін жаным шырылдайды да. Ана Қазыбек Иса, Мұхтар Шахан бастаған қаншама қазақтың мықтылары, қыз келіншектері осы ана тіл деп неғып шырылдап жүр. Ең аяғы әйелдерімізге дейін ассалаумалейкум мүбәракусәбәрәку деп әзір амандасатын болды. Біздің қазақ ешқашанда жаңағы мес салып бір жерге тоғырланып жаңағы уағызды жан дүниесімен қабылдап жаңа қарапқа еліп деп кеткен жоқ. Олай өтірік айтсаңыз болмайды. Біздің қазақтың бар ғой, қазақтың жаңа обал болады, ұят болады, қиянат қыма деген құнды сөздерімен ақ жаңағы
елінде жесір жетім болдырмай, түрме болдырмай, қарттар үйін болдырмай келеатқан текті халықпыз. Сіз араб мәдениеті мен қазақ мәдениетін салыстырып, соны толығырақ оқып көріңізші. Біздің би шешендеріміз, ақын жазушыларымыз қандай еді? Ал біз соларды ұлықтаймыз, тамырымыздан айырылмауды аңсаймыз. Артқы ұрпақтарымызға қазақтың би шешен ақын жазушылары менен жаңағы мақтанамыз да. Енді бұл жерде көзқарақ қайшылығы болып тұр. Сіздің ұстаған жолыңыз жаңағы дұрыс. Мен де алхамдулла мұсылманмын. Жаңағы мұсылмандардың береке бірлігі ынтымағы болғаны жақсы, бірақ қандай ұлт өз ұлтын қадірлеу керек, өз ұлтын тілінде сөйлеу керек. Жаңағындай алаяқ суайт қазақ арасына іркі салатын, аузында қызыл сөзі бар, нәтижесі жоқ жаңағы. Көкте әмәлиятпен пайда қылмайтын Сергейжан сияқты алаяқтарды халыққа түсіндіруіміз керек. Мен де ата жұрттың жігітімін. Ата жұртта бір жарым жыл сол Сергейжанның жанында жүрген адаммын. Ол нағыз адамның ортасына шыққан сайтан екенін біз ата жұрттың алты жігіттері әйбәт түсіндік. Өйткені ең алғаш Қыдырәліге дау шығарғанда Қыдырәліге сенерімізді, Сергейжанға сенерімізді білмей, сонымен Қыдырәлінің үйіне барғанбыз. Жаңағы мені Еуропаға тастап кетті. Мен түсте барып сол жерден түскі тамағымды ішіп келемін. Сенің жерде жүрген жолыңнан менің аспандағы жүрген жолым көп. Анау мынау мен неге тастап кетесің дегенде біз сенгеміз соған. Әмәлиятта Қыдырәлі бәрін дәлелдеді. Кімнің өтірікші екенін, кімнің алаяқ екенін. Содан кейін мен кім өтірікші деген бір мақала жазып осы YouTube каналға. Жаңағы Серікжан мені алты айлықтарымның танауын тартып жіберді, езуін тіліп жіберді Нұрлан аға деп қайрағанда мен қарсы шыққам. Мен халық арасын біріктіремін, ел арасына, ру арасына іріткі салмаймын. Сен жындысың ба? Не үшін біз қазақ арасын бүлдіруіміз керек деген Серікжанның сол мені қайраған сөзін қосып тұрып, кім өтірші деген лексияма қосып айтқанмын. Әйтпесе Серікжанның артынан еріп жүрген тупойлар жаңағы сенбейді мына өзінің сөзін естісін деп. Міне қайрап салып ана Құнанбай сияқты ақымақтар жаңағы көкдамбал десе көкдамбал туралы өлең жазып сондай тобыр топалаң ақымақ жаңағы кішкентай ақша беріп қойса ұлттың намысы өтірік пен шынды парк етпейтін 5-6 тобыр қалды, басқа ешкім қалған жоқ. Бірақ біз халықтың ағарту жұмысына кім өтірік айтады, кімнің қазаққа жаны ашиды, кім тіліне қиянат қылып жатыр, кім руханиятына қиянат қылып жатыр, міне осыларға біз қарсымыз. Кім шын айтса соны қолдаймыз. Осы ағайын тура түсініңіз. Бақтыбай, ой менің құрдасым екенсің ғой, онда құрдасым. Сізге енді мен қалай айтсам болады? Я Серікжан жаңағы пәлемі арыз апарды. Қайырға апарды? Серікжан 10,000 арыз жейді, өйттік бүйттік дейді. Біздің сыртқы істер министрі 1783 арыз қабылдап алдық деді да. Серікжан өтірікші ма? Біздің сыртқы істер министріміз өтірікші ма? Мысалы 1,000-ға жақын арызды жаңағы Қыдырәлі, Өмірқан Алтын, Аманжан бұлар апарып жаңағы Еуропаға берді. Ол дәлел сыпатымен дүние жүзінде 5 жылда бір жаңағы өткізілетін жиында қытайлардың алдына тастап екі көзін алақандай қылды. Сонда Серікжан сондай бір жиынға апарып тастаған бар ма? Сол 10,000 арыздың ішінде ана интернеттен қараңыз, Нұрлан Ерғанұлы деген. Менде 3-4 рет компрессия шеге өткізіп, Серікжан жаңағы өтірік айтқанын көрген, елді алдағанын көрген, ол Еуропаға кеткен арыздың ішінде біздің де еңбектеріміз бар да. Бірақ біз ешқашан жаңағы біреуден атақ шығару үшін, ақша үшін ондай ниет болмаған. Қазақтың басына қасірет төнген кезде қазақтың мықты ұлтшыл қыз жігіттері ешкімнің зорлаусыз ортаға қарғып шығады екен. Мен сол кездегі 60 жігітке таң қалам. Сол кездегі қазақ жігіттердің береке бірлігі, үлкенін кішісін бір сыйлауы, оның кейін жаңағы келген қаржылардың анықтығы.
Берген акчалар күндөгү топторда жарыяланып, пален топта, пален акча берди, түгөн топта түгөн акча берди деп. Өтө тазалык болатын да. Ал кийин Кадыралыга көп деген жала жапты. Онун баары өтүрк болуп, өзү кара бет болду, көп деген спектакльдер ойнады. Ассаламу алейкум, Бахтияр. Бақтыбай, құрдасым, қалай жоқ болып кеттің ғой бұл? Мына шындық деген одан да ашты ғой, ә? Одан да ашты. Өтіріктің арты жалаң аш, шындыққа бетпе-бет келем айт деген атам қазақ. Сол үшін енді жауап берсең, күтіп отырмын ғой, күтіп. Жігіттер, давай мына топта дінді талқылағанды қояйықшы. Надоел болып кетті уже. Кеше де біреу кірді ғой топқа. Кірген заматтан ассалому алейкум ва баракату маракату деп кірді. Баста сен құлақ дейді, соңында нақ қойып па қой деді. Осы арқылы өзінің жаңағыдай қаншалықты 200 екенін кеше көрсетіп алды да. Жалпы біздің қоғам қазір толған осындай дүбәрі 200-лерге толған қазір. Ол жүректің көзі ашылып, хақтың сәулесі түспейінше ол адам ол мұсылман бола алмайды ол бәрібір ше. Әшейін тән деңгейінде намаз оқи берсең, оқи берсең. Жәннатқа кіріп кетесің, қорқыздарың құшасын деген сияқты нәрсеменен милар уланып қалған ол ақымақтардың ше көбісінің. Мына жүректің көзі ашылмайынша ол бітті ол әңгіме. Айтып отырық қой қашаннан бері. Мен жалпы бұған дейін де айтқанмын, адам қаншалықты ақылды болады, қаншалықты саналы болады, қаншалықты мәдениетті болады, қаншалықты дәрежесі жоғары болады. Дінде де сондай мәдениетті жоғары деңгейде түсінеді негізінде. Ал енді адам өзі қаншалықты 200-ді болады, қаншалықты ақымақ, қаншалықты мәдениетсіз топас болады, дінді де сондай төмен деңгейде түсінеді. Ол адамның өзінің деңгейіне тікелей байланысты бұл жерде. Вот сондықтан да ғой ондайды қояйықшы. Ол құдай сенің ол ассалому алейкум деген сөзіңе қарамайды. Ол сенің мәдениетің қаншалықты жоғары болады, санаң қаншалықты жоғары жаңағы саналы болады, міне соған қарайды құдай. Ол сенің ана топас болып отырып, 200-ді болып отырып он жерден намаз оқисың ба, оған қызық емес екен ол. Бірінші сананы, ақылдарыңды түзеп алыңдар, сосын барып дін жайында сөйлесейік мүмкін. Әлі мына жерге кірдік па? Ассалому алейкум деп амандасыңдар, мен қарсы емеспін. Уа баракату маракатудың қажеті жоқ мына жерде. Біздің ата бабаларымыз үйтіп амандасқан жоқ. Одан кейін хакім абай менен шәкәрім жайында да айтып отыр екенсіңдер. Дәл мен білетін хакім абай менен шәкәрім иә мұсылман болған, бірақ мынандай мұсылман емес. Қазір біздің елге мынандай импортталып келген жаңадан келген исламдар пайда болды қазір. Мүлдем біздің қазаққа жат кәдімгі, мүлдем басқа ағымдар келді қазір. Отыр ғой міне осы топта мына Қанат Тұрдыбайұлы деген әкесінің атын Абдулла деп өзгертіп алған. Кеше ана топасты жаңадегі айтып жатқан бар ғой жаңағы діни дүбәраны, соны қолдап шыға келді. Байқадыңдар ма кеше осы топта? Олар сондай бір бірін қолдап шыға келеді сондай кездерде. Міне біздің ел қайда кетіп бара жатыр. Өйстіп отырып сендер құдайға жағамын деп ойлайсыңдар ма? Құдайға жақпаған ел құриды, жер бетінен жойылады. Мысалға айтып жатырмын ғой, мына ұйғырлар Қытайдың қол астында қалай қалып қойды. Сендер ойлап қалмаңдар, ой бізге ол күн әлі алыс қой деп. Бізде сондай күйді кешіп қалуымыз ғажап емес алдағы уақытта, егер осылай жалғасып кете беретін болса. Дұрыс дұрыс, мәдениетті әдепті сөйлегеніміз дұрыс. Сол ана құрал деген жігітте артық сөз жоқ қой. Енді жаңағы мен Серікжан өтірік айта ма айтпай ма дегенге де жауап бермедіңіз. Жаңағы христиандар бұттолар жаңа өзінің шіркеулерінде бұтқонларында тұрып Алла деп қырылған дұғалары қабыл бола ма болмай ма деп сұрадым, оған да жауап берген жоқсыз. Енді жаңағы Құранды ақылға самай қазір мұсылмандарымыздың жағдайы қандай болып тұр? Сіздікі нәзірия болса, менің келтіретін мысалым әмәлият. Мысалы қазақта рыс қайда барасың десе, берекесіз жарасқан елге барам дейді. Мынау араб әмірлігі алдалдына осыл мұсылмандар әлемінде қан төгіс, қиян кескі соғыс, жаңағы жауыздық, кәпірлер істемейтін істер неге болып жатыр? Бұл нені түсіндіреді?
Bunu kalay aktaysız sonda. Misalan o Kariya, Germaniya, Japonya, cana damgan memleketlerde canağı onday kıyanatlar nege yok? Canağı adilet nege var? Bunun sebebi ne? Siz bir iki savalga cevap vermeye çalışsanız, jene jawap saval sıray beretin boldum goy. Sada adam Allah Tağala olsa dinnen burun akılды bergendikten her kanday nasteni özünün miyimen akıl tarazına salıp kortpasa canağı biz siyahtı dinni savatı tümün adamdardı canağı miyin çoğup sektağa kırgızıp ananı öltür mınanı kır dese o Kur'an'da osunda eken de közsüzdükler, partalatuğlar, canağı pelin 100 bin adamdı kırıp jatkandar sonun sebep saldarı yemes ba? Sağ ol, salamatsız ba, Bahtiyar. Men ne aittim mına jerde? Men ne dinge til tigizdim ba mına jerde? Ne dedim men? Bul din durs emes dedim ba? Men ondai narsa aytkan jokmun go men? Men osu Kazakstan'ın oŋtüstük öŋöründe köne Kazak'tın tärbiyesin, köne qariyalardın tärbiyesin alıp ösken, kerek bolatın bolsa dini tärbiye alıp ösken adammın. Bırak könede bizim ata babalarımız kanday din ustandı? Вот мен соны сіздерден әлдеқайда жақсы білем. Мен оған 100% сенімдімін. Мен сол жолда әлі ұстанып келе жатқан адаммын. Мен сіздер құсап мынандай жаңадан келген дін, мына экспортталып келген, әбден бұзылып келген, шатақ болып келген біздің қазақты улайтын мына ұлы идеологияның жетегінде кетпедім. Сол үшін сіз мені қазір дұрыстап сөйлесек деп отырсыз. Мен мына ата-бабамның жолын ұстанған адаммын өз басым. Осы топта отырғандар біледі мені. Біздің ата-бабаларымыз мына тура жол ұстанған. Мына кеудесіне қақтың сәулесі түскен бабаларымыздың. Соның арқасында әулелік дәрежеге жеткен. Тіпті өлгеннен кейін денелері сірмеген. Мына менің ұстанып отырған жолым да, қолдап отырған жолым. Сіздер сияқты құр ауызбен әр екі сөздің біріне жаратушының есімдерін қосып, үйтіп сөйлеп отырған жоқ. Мен өркениетті болғым келеді. Кез келген дін негізінде жалпы діннің негізгі мақсаты да бұл пайғамбарлар дінді алып келген кезде жалпы пайғамбарлар қараңғыда қалып қойған қалыпты жарыққа алып шығады. Былайша айтқанда өркениетке апарады негізінде пайғамбарлар. Қазір сіздер мына дін арқылы қазіргі дін міне керісінше мына өркениеттегі жарықтағы халықты мына қараңғылыққа тартатын дінге айналып кетті. Бұны көрмеу үшін енді адам қандай деңгейде соқыр болу керек? Мен осыны айтып жатырмын. Бұл дін адамның жүрек көзін ашатын болу керек. Егер ол адамның жүрек көзін аша алмайтын болатын болса, ол дін әншейін құр бекерге ауызбенен жәндегі уағыз айта беретін моральдан аса алмайтын болса, ол мен үшін ешқандай діндік құны жоқ оның. Ол сондай нәрсе бұл. Мен сіздерге білмеймін бұдан артық қалай түсіндіремін мен. Егер ол дін сіздерді Құдайға жалғап бере алмайтын болса, болды, дін болмайды ол уже. Ол ондай жерде уже мына діни дүбаралық, діни надандық, діни қараңғылық бірінші орынға шығады. Біздің елдің оңбай тұрған себебі сол. Бір қараңдаршы осы әлемде осы. Осы дінмен жүрген елдің оңбатқан біреуі бар ма? Сендер ойлайсыңдар, ойбай, арабтар керемет өмір сүріп жатыр. Сырттай солай көрінеді сендерге солай. Ондай емес негізінде. Мысалға, еуропалық қазақтармен мен былтыр араластым ғой мысалға. Көп балалы әйелдерге азық-түлік апаратын кезде мысалға. Олар айтады, ой, біз Қазақстанды дейді, арабтар сияқты өмір сүретін мықты мемлекет шығар деп ойладық қой дейді. Нада бөйдейді, арабтар да мықты емес. Халқының 99% кедейшілікте өмір сүреді олардың. Қайбір жыл арабтың шейхі өзі мойындады ғой, не үшін уахабилік идеологияны мемлекеттік дін етіп тағайындағанша. Себебі мына мұнайдан түсетін табысты мына халық талап етпеуі үшін, яғни патшаға қарсы шығуға болмайды дейді, болды халық тұншығып отыра береді солай. Тәубе сабыр шүкір деп отыра береді. Сөйтеді да несібесінен айырылады. Былайша айтқанда дінменен халықты алдау бұл жердегі саясат. Қазір сол саясат біздің Қазақстанда да жүріп жатыр. Қарасаңдаршы, дінменен өмір сүрген елдің бәрі осы әділетсіздіктің құрбаны болып диктаторлардың табанына жаншылып қалып жатыр ғой бүткіл әлемде. Міне Тәжікстанды қара мысалға, Түркіменстанды қара, Өзбекстанды қара, көп деген осы мұсылман Әзірбайжандарды қара мысалға. Әзірбайжандарда кезінде мысалға Дидар Алиев Әзірбайжандардың басын әңгір тайып ойнатқан. Қазір соның баласы мен Ильхам Алиев келіп
Azerbaycandardın basına angır tayak oynatıp atır. Mına Siriyanı qara misalğa. Mına kazırgı Bashar Asad'tın akesi, onun akesi, yani atası prezident boğan. Urpaqtan urpaqqa jalgasıp kele jatır. Halk soğan narazı boldı bul jerde. Bu kişkene aqıldarıñdı iske qossaŋdarşı, Kur'an'ın özünde jazılanğan, men oylap qalma meni dinge qarşı dinde okumağan dep. Kur'an'ın özünde köp jerlerde kelet misalğa. Ey aqıl iyeleri, ey aqıl iyeleri dep kelet. Sonda ne aqıldarıñdı sizler qospaysıñdar ma? Men bilem sizlerdiñ aqıldarıñdı dinmen matap tastaytıñdarıñdı. Aqıldıñ dinmen matalğan jerinde eşqanday örgeniyet bolmaydı. Alğa ilgerileşilip damu bolmaydı, men bilem onu. Abden okup közüm jetken oğan men. Adamğa Kuday aqıldı birinci bergen. Kiyin barıp dindi bergen. Sol kiyin bergen dinin bul adil Kudaydıñ özi osı alğaşında bergen aqılğa saydıñ bergen. Mına sendir aytıp jürgende aqılğa simaytıñ din bergen joq Kuday Tağala. Sonuqtan sendir öytip bar goy, mına dindi aytatıñ kezde bar goy. Men kusqım keledi şınıp aytsam bar goy, sendir sözlerinde tıñdasamşa. Bunday din bergen joq Kuday bizge. Sendir adasıp bittiñdir uş qazaqqa jat din ustanıp jürsiñdir mada boyıp bar goy. Sen neñmen maqtanasın sen? Osınday diniydi bara, osınday boqpağanınmen maqtanasın ba sen? Ne jerde bılжырап otursıñdar go, ne üşin üytip onday dengeyge tüsip kettiñdir? Sendir osınday diniydi bara bolıp, mına jat eldiñ ideologiyasın qazaqqa kep tañam dep jürüp, sendir Kudayğa jağam dep jürsiñdir ma? Sendir qazaqtı joyuğa bağıtalğan joldı ustanğandarıñdı sonımen maqtanasıñdar ma sendir? Al men de qoyayın sendirge osınday sıraq onday bolatın bolsa. Sendirdiñ ustanıp jürgenderiñ mına din emes bul. Bul şaytanın jolını ustanıp jürsiñdir naqta. Bettering aytayın men sendirdiñ bar go. Ustanasıñdır ma mını qazaqça din ustanıñdır men ata babamız ustanğan dinni. Halde ata babamızdı aqmaq köresiñdir ma joq. Jönlüp ustanıñdır dinni ustanatın bolsaŋdır. Mına tiliñe deyin bar go mına qazaqtıqtan ketip qalğan go mına jerde. Arabtıqqa ketip qalğan mına sarttanıp ketkende tilderiñ misal. Sonuqtan mına qazaqtıqtarıñdı saqtap söyleŋdir söyleyin kezde. Na Bahtiyar'da bir küydürdü bar go adamdı. Künnüge osınday dübaralardı kaydan tavıp kele beresin ya Bahtiyar. Keşe de bir öğün kostun keşke deyin sonmen avre bolduk. Bugün de mına bir öğüt kosup koypsın mene. Ve berekatü merekatü blablabla de otur mına jerde mene. Sonda kaşan ne? Biz nemen aynalsam sonda? Osular mene en osu dini dübaralar men, dini zombiler mene haytsaya ep oturamız bu oğıtımızdı ketkizip o şirge. Sonda sol Sıdıkjan Beş degen Wahhabit arandatuşu, aramdan bolğan Suwayt, Kazaktıñ kırk ötürgen jolda kaldırgan Suwayt misalğa da, sol ne istepti siz aytıñızşı mağan. Soñ istegen eñbegi dep aytıp otursız go bu jerde. Kanday eñbek istedi? Sawsağının ışın kıymıldattı ma osı bizdiñ kazak ışın? Ol ekranın arkı ötünde oturup tilmen jağına süyenip kösilip söylöw degen ol eñbek etkenge jatpaydı ol. Ol bizdiñ kazaktan akşa jıynap otur osı künge deyin. Kazakta aldap sıldap ойбай туыстарыңды шығарып берем деп. Ол Сыдыкжан бір адамды да шығарған жоқ осы күнге дейін. Ол керісінше қамақты біздің Қытайда қандастарымызды. Мына кешегі осыдан бір жыл бұрынғы қазақ дүнген қақтығысында ол дүнгендердің сөзін ашып сөйлеп шықты мысалға. Сонда қайсы еңбегін айтып отырсыз? Осы қазақтан ақша жинап мына аңқаулардан, мына зомбилардан ақша жинап соған боқтарын болып қарнын асырап жүрген сол еңбек па сол? Мысалға біреулер айтады маған, сен Сыдыкжан сияқты еңбек еткен жоқсың ғой дейді. Давай салыстырмалы түрде алайық осы жерде. Мен қазақ үшін басында бәйгеге тіккен адаммын. Тіге аламын да алдағы уақытта. Бірнеше рет 15 тәулікке де қамалып шықтым. Соққы да жегем, неше түрлі қысымға да ұшырағам мысалға. Дәл осы күресім үшінші мен. Мен активистмін, көбісі таниды мені мысалға. Мен осы қазақ дүнген қақтығысында сол өрттің ортасынан табылғанмын мысалға. Осы біздің қазаққа атылған оқ бірінші маған кеп тисін деген мақсатпен барғанмын сол жерге. А Сыдыкжан ол экранның арғы бетінде отырып біздің қазақты отқа айдап салудан басқа не істеді сол еңбек па сонда? Сіз осыны да ажырата алмай отырып сонда сіз қандай мұсылмансыз? Сіз осы қарапайым осындай нәрсені ақ пен қараны ажырата алмағаннан кейін қандай мұсылмандық туралы айтып түсіндірмекшісіз сіз бізге? Мұсылман адам деген ақ пен қараны ажырата білу керек қой. Айтып отырмын ғой, кеудесінде жаңағы жарығы жоқ, мына санасында саңылауы жоқ адамдар ғана қолдайды ол. Ана Сыдыкжан деген опасыз Вахабитті мысалға. Айттым ғой өткенде. Жүсіп Баласағұн деген бабамыздың айтқан сөзін. Ақымақ сынға сенбей, жоққа сенбек дейді. Міне мына жерде сіз өзіңіздің осы Сыдыкжанның өтірік сөздеріне сену арқылы қаншалықты ақымақ екеніңізді көрсетіп отырсыз. Сіз өзі
қай жақтан келгенсіз? Мына сөзіңіздің қадыңба өзбекше акцент ұрып тұр ғой мына жерде. Мен мысалға сол Өзбекстанмен шекарада туып өскен баламын. Бірақ мен сөзім арасында бір өзбекше сөз жоқ қой мысалы. Мен таза қазақша сөйлеп отырмын ғой. Мен мысалға бұл жерде айтып отырмын, ассалому алейкум деп айта беріңіз, оған қарсылық жоқ. Бірақ ар жағында ғана діни дұбаралықтарыңызды пихат етпей қойсаңызшы болды ғой. Мысалға мен кеше осы жерде мысал келтірдім осы топта. Пайғамбарымыздың көзі тірісінде бір адам келіпті пайғамбарымызға, салауаттар болсын. Сөйтіп маған бата беріңізші деп сұрапты жаңағы жерде. Сонда бата бере саған анау Омар сахабан бата береді деп Омарға жөнелтіпті жаңағы адамды. Жаңағы адам барып Омарға айтыпты, мені сізге пайғамбар жіберді. Маған бата беріңізші деген екен Омар сахабасы жүрді. Әлхамду деп бата беріпті. Әлхамдулилла демепті. Әлхамду деп сол жартысын айтыпты да жартысын айтпай қойып жаңағы жерде. Әлхамду аумин деп жара сапты. Сонымен ана адам Омардың берген бұлай шала шұрпы батасына разы болмай пайғамбарға қайта айналып кетті. Маған ана кісі дұрыстап бата бермеді. Әлхамду деп қайтар жерді мені депті. Сонда пайғамбар айтыпты. Әлхамдулилла деген сөзде бүткіл әлемнің байлығы жатыр. Сол әлемнің жарты байлығын саған ол бата ретінде беріпті. Сол саған аздық етем ба депті жаңағы жерде. Сөз жаңағы адам жоқ аздық етпейді маған депті. Оны енді сен риза бол депті. Сол сияқты мына жерде ассалому алейкум уа баракату демей-ақ просто ассалому алейкум десеңіз все түсінікті бізге. Тіпті болмасам Алланың рахметімен сәлемі болсын, берекеті болсын деп қазақша да айта берсеңіз болады. Ол тіпті болмасам армысыздар немесе саламатсыздар ма деп амандассаңыз да жетеді. Өркениет туралы айтып отырмын мен сізге. Сіз енді жаңа жерде айтыпсыз маған. Сен айт онда, сен айтқаныңды істейді. Мен сізге айтамын. Өркениетті болыңызшы, мәдениетті болыңызшы. Дінді айтпаңызшы мына жердеші. Сіз өзіңіздің құдайыңыз сіздің ішіңізде болсын. Сыртыңызға айтпаңыз ол. Сыртқа шықты ма бітті ол уже. Бітті уже. Өзіңізбен бірге елді де құртасыз. Құдай несімен маңызды ол? Сіздің ішіңізде тұрғанымен маңызды ол. Алла деген сөз жеңіл, Аллаға ауыз жол емес дейді ғой, Хакім абай айтады. Мен именно осындай Құдайдың атын айтатын адамдардан қорқамын негізінде. Жалпы мынандай академиялық алаңда, әлемде да негізінде. Діни термин қолданбайды ондай жерде. Мәдениет сөйлеседі. Сіз дін деген бұл мәдениет бұл негізінде. Біздің пайғамбарымыздың алып келген діні ол мәдениет. Сіз бірінші кезекте мәдениетті болыңызшы, болды. Мен сізге іштеме демеймін. Мәдениет ұстаныңыз болды. Одан артық мұсылманшылықты мен білмеймін. Келіп мына жерге деген сөйлеммен мен құсқым келеді ондай мұсылман жоқ менің түсінігімде. Ай Бақтыбай құрдасым, Серікжанның Қытайдағы сөйлеген сөздерін ана мың бір сапар деп қояды, ана Москваға сапар деген оттамасын бір оқып шықшы. Сонда жаңағы сенің қазіргі сөйлеген сөзіңмен үндеседі де, екеуің жаңағы бір мәсхабтың адамдар екенің ода айтады. Сәлем жасау болмайды, бір Аллаға ғана сәлем жасау керек. Сонда біздің қазақ сәлем дегеннің мағынасын жіліктеп, айшықтап мағынасын түсіндіріп кеткенде, мысалы сәлем адамдар арасындағы сыйластықтың пердесі де қайнаға, жаңа қайынбике, атенесі сол ауылдың үлкендеріне иіліп сәлем береді. Сәлем деген керемет құрмет, ол ұяттың символы. Ұят тұрған жерде иман тұрады дейді да. Мына ұят тұрған жерде иман тұрады деген сөзді зер салып соның мағынасына түсініңіз да. Сонда Алла тағалаға ғана иіліп сәлем болуға болады. Ата-анасына анау-мынауға сәлем болуға болмайды. Дүнгенмен ұйғыр жаңағы жәннатқа кірсе кіреді, бірде бір қазақ жәннатқа кірмейді деп Алла тағала аян бергендей құлағына сыбырлағандай айтқан. Өйткені қазақ жаңағы Аллаға ширк келтіреді, бет басына барып намаз оқиды, бақсы балгерге сенеді деген жерлер бар. Оның кейін наурыз беруге болмайды деген да. Наурыз беруге болмайды деген. Бұл мұсылманға тән қасиет емес, бұны тоқтату керек деген жерлері бар. Өнінген шаймақ қазақтың жері андай мындай Қытайға қарсы көп деген әңгімелерді айтқан бағанада айтып кеттім.
Сол кезде көзі ашық ұлттыл, арғы бергін түсінетін біз сияқты жігіт қыздар заңнан хабары барлар. Ей, мынаған ілеспеңдер, тұқымдарың құриды, қайырды отырғандарыңды біліңдер деп көп жігіттер ескерткен. Соған қарамай, ақымақтар Серікжанның сөзін сөйлеп дұрыс айтады, мынау сұмдық қазаққа бере салған бір батыр екен деді. Ал сонда Қытайдың қолында тұр жаңағы үйшет. Қытай неге өшіре самады, Қытай неге бір жарым жыл сөйледі десек жәмен ұрқанды. Ал бір жарым жылдан кейін қанша мыңдаған қазақтың қыз келіншектері Қытайдың торына қалай түсті. Соның тізімдігін жасап жатырық біз. Солар келеді. Мысалы, менің ауылымнан 20 мен 30 аралығындағы 3 жігіт бар. Нақ мен танитын, мен білетін біреу құдамның баласы, біреу досымның баласы, біреу сол ауылда және бір кісінің баласы. Біреу 18 жыл, біреу 12 жыл, біреу 10 жылға сотталып кетті. Сотталу себебі не дегенде жаңағы Суайттың бексияларын анау мынауын әр топқа таратқан кінәсі сол. Басқа ешқандай кінә жоқ. Сонда білмеймін сізді, білмеймін де. Негізі Бақтияр Мырза аға дей берекші енді. Мен сізге бір жүрегіңізге ауыр тиетін сөз айтайын, бір көңіліңізді қалдырайын деген ниетім жоқ негізінде. Просто мен сізге түсіндіріп айтқым келіп жатыр да, мына жерде. Енді сіз көп жыл бойы ұйғырлардың арасында тұрған екенсіз, сол себепті кішкене тіліңіз бұралып кетіп жатыр екен. Ондай жағдайда біз түсінікпен қараймыз оған. Ол кезде реніш жоқ уже. Ал бірақ көптеген жігіттер өздерінше осындай дін ұстанамыз деп жүріп, тілдері бұралып кетіп жатыр да. Егер сондай осы дін ұстану мақсатында тілі бұралып кететін адам болса, ол мен үшін ол адам емес, ол ешқандай да. Вот, енді сіз мына жерде айтып отырсыз. Абай, Шәкәрім, Мәшһүр Жүсіптің жолымен жүрмін деп. Сіз олардың жолынан алыстап кеткенсіз, түсінесіз ба? Алыстаған кезде сондай қатты алыс кәдімгі. Айырмашылық жер мен көктей. Сонда айырмашылықта кетіп қалғансыздар сіздер. Мәшһүр Жүсіптің қандай жол ұстанғанын сіз білесіз бе? Білесіз бе? Мен сізге нақты сұрақ қояйыншы. Мәшһүр Жүсіп тура мына қазіргі біздің діни басқарманың жолын ұстанған жоқ ол. Қазір сол Мәшһүр Жүсіп ғайыптан тайып тіріліп алдымызға кеп қалатын болса ол жерге. Біздің оның мына қадыңды мейірімді жүзін көруге біз лайықты емес, біз керек болатын болса оны. Біз оны көре алмаймыз, оның түрінше керек болатын болса. Вот, сондықтан сіз бірінші біліп алыңыз Мәшһүр Жүсіптің қандай жол ұстанғанын. Ол Мәшһүр Жүсіптің де өлгеннен кейін денесі шірмеген. Ол қалай жетті осы жолға мысалы? Сол Мәшһүр Жүсіп қазір ғайыптан тайып тіріліп алдымызға кеп қалса да, допустим, біз соларға мына біздің діни басқарманың уағызын тыңдататын болсақ бар ғой. Ол біздің бетімізге түкіретін еді сол жерде. Ей, мынау қандай дін мынау? Не дін мынау? Жаңадан шыққан дін ба, не мынау деп ше? Олар ондай жол ұстанған жоқ, мен білемін олардың қандай жол ұстанғанын. Мен сізге сұрақ қойып отырмын осы жерде. Мәшһүр Жүсіп қандай жол ұстанған? Бақтияр, жауап беріңізші осыған. Егер сіз жауап бере алмасаңыз, мен жауап беремін сізге. Біз эфирге шығып, мен өзім лично эфирге шығып, Садыржан Әниет деген баладан сұхбат алған. Қалай Серікжан Беш, Жарқын Жеті деген псевдоним атпенен Қытайда қазақтарға қандай арандату жүргізгенін жайында эфир бар. Мен сізге қазір осы топқа салып берейін соны. Сіз көріп шығыңыз соны. Және одан бөлек, біздің мына Серікжан Беш деген мына тірі сайтанды талай рет сөзіңе жауап бер деп кездесуге шақырғанбыз. Бір емес, бірнеше рет шақырғанбыз. Егер ол шынымен де ақ жүрек адал азамат болатын болса, кесем десең міне бас деп келуші еді біздің алдымызға. Қазақ айтады ғой, иілген басты қылыш кеспейді дейді. А бізде оның иіліп келген басын кеспеседік ол жерде. Сөйлесетін едік те тарқасар едік. Бірақ ол бір ретте келген жоқ. Бір ретте келген жоқ. Келмейді ол. Сіз бәрі сөйтіп айтады ғой. Сыдықжанның соңынан еріп жүрген сіз сияқты зомбилар, неге оны кездесуге шақырмайсыңдар, неге дебатқа шақырмайсыңдар деген болмайтын сұрақтар қояды. Шақырып бастағанбыз, баяғыда шақырғанбыз. Келмейді ол. Себебі арты таза емес оның, түсінесіз ба? Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы біздің бабамыз. Ол ешқандай да шахид болған жоқ ол. Алланың ақ өлімімен өлген адам.
Соған қарамастан оның денесі шірімеген. Шірімек былай тұрсын. Оның денесін көруге барған адамдар оның денесінен сасық иісті былай қоқ басылайық. Оның денесінен жәннаттың иісінің шығып жатқан өз көзімен көрген адамдар бар. Мысалы, соны Сәбит Мұқанов деген жазушы өз көзімен көрген мысалы. Ол шейіт болған жоқ, ол Алланың ақ өлімімен өлген адам болды. Мен сізге айтып отырмын ғой, мына діни дүбаралығыңызды бізге тықпаламаңыз, тықпаламаңыз. Қайталап айтамын сізге, мың рет айтамын. Мына діни дүбаралығыңызды бізге тықпаламаңыз. Сіздің дініңіз ішіңізде болсын, ішіңізде, сыртқа шығармаңыз оны. Тек өзіңіздің ойыңызды, ақыл парасатыңызбен, сонымен сөйлесіңіз, мәдениетіңізбен болды. Құдайдың атын, діннің атын жамылып, ондай нәрсені бізге айтпаңыз. Біреудің ақ дегенін алғыс, қара дегенін қарғыс деп қабылдайтын сондай тобырлар армиясы бар біздің Қазақстанда. Міне, сіз де сондайдың қатарына кіріп тұрсыз әзірге. Өзінің ақылы жоқ, өзі сараптай алмайтын, көзіне қанша дәлел келтірсең де, сіз енді қайта-қайта Құраннан мысал келтіріп отырсыз ғой қазір. Мен де діни сауатсыз адам емеспін, Құдайға шүкір. Жастайымнан діни тәрбие алып өскен адаммын. Құранды да оқып шыққан адамын бір емес бірнеше рет. Құранда жазылған аят бар сондай. Олардың көздері соқыр, құлақтары керең. Қанша жерден дәлел келтірсең де олар бәрібір сенбейді дейді. Сол сияқты мына зомбиларға біз мына Сідікжанның мына сайтан екенін, бұның опасыз екенін, бұның суайт екенін қанша жерден дәлелдеп берсек те, сіздер сенбейсіздер бізге бәрібір ше. Себебі көздеріңіз соқыр, құлақтарыңыз керең. Міне, бұны зомби дейді былайша айтқанда. Бақтыбай құрдасым, мен Сірікжанның сөзін сөйлегем жоқ дейсің де, бұл жерде өтірігіңді бір дәлелдеп кетейін. Сірікжанның жанында жүрген адам жаңағы өтірік айтпаса бас ауырады, сынықтан басқаның бәрі жұғады деп атам қазақ бекер айтпаған. Әлгі ұйғырлар мен қазақтар қырқысқан кезде жаңағы қазақ тарихынан, шежіресінен жақсы сөйледің. Біраз шалалықтар да болды, ол мінтағайын деп отырғам жоқ. Керемет сөйледіңіз де, керемет сөйледіңіз. Сонда ең алғаш ұйғырлар Сірікжанды мақтап, Қазақстаннан Сірікжан деген бір қайраткер шықты, ұйғырлар ашамағанда ашты деп әйелдер, ұйғырлар көп мақтады, кейін неге қарсы шықты. Сол лекцияны сөйлеудің алдында бұл пәле қайдан шықты дегенді зерттемедіңіз де сіз? Бұл пәле жаңағы қазақ пен қазақтың арасына от салып барылдастырып, одан кейін ұйғыр мен қазақтың арасына бірінші рет от салған сол Сірікжан. Жаңағы тарымның құмының аяғынан, тесіктің аяғынан шығып кететін мәдениетсіз жабайы құрттар сияқты ұйғырлар деген несін тыңдамадыңыз ба? Сонан кейін жаппай ұйғырлар уланды да жаңағы жаппай қарсы шықты. Бұл жерде бірінші дауды кім бастады дегенді ойлау керек. Мәселе кім жаңағы лағынеттің, сайтанның тұқымын кім септі? Ең алғаш Сірікжан септі де. Сонымен ұйғыр мен қазақ қырылысты, соған Сірікжанның жақтасы болып шықтыңыз. Бұл сіз білімді, жаңағы діндар, ақиқатты жақтайтын адам болсаңыз, ең алғаш Сірікжанға сенің бұның не? Бұл ұйғырдан мұсылман, бізден мұсылман, бәріміз бірігіп осы Қытаймен күрессек болатын еді. Сенің бұлай ұйғырларды жаңағы қорлауың, кемсітуің дұрыс па деген сөзді сол ініңізге неге айтпадыңыз? Менің інім дедіңіз ғой сол кезде. Ұйғырлар алдымен тескен жоқ қой, алдымен Сірікжан қоздырды осын. Сіз осыған сауатыңыз жетпей ма? Жоқ, мен өтірік айтып отырмын ба бұл жерде? Әр қандай адам дау шыққан кезде ең алғашқы тұңғыш себебін іздейді. Тұңғыш себеп қайда? Мен осыған таңғалам енді құрдасым. Енді қазақ бос, қазақ бос, жаңағы ассалаумағалайкум мүбәрәкү шәбәрәкүдің бәрінің тап таза аударма қазақшасы бар да. Біз қазақ болайықшы осы. 47 жыл ұйғырлардың ішінде жүріп, сіз енді өзіңіздің отаныңыз, өзіңіздің еліңіз, осы елмен мақтанам, осы елмен өркендеп өсем, ұрпағым бақытты болады деп келген шығарсыз. Сірікжан деп келмеген шығарсыз, айналып кетейін құрдасым. Нең мен мақтанасың деген сөзің жаңағы енді өте
Bilmeyim endi. Өтте сауатсыздық деңгейдегі болды да. Біздің мақтанатынымыз, біздің ата-бабамыз қаншама қан төкті, қаншама қасірет болды соның ұрпағымыз. Мынау аз мезеттік азғындар басқарып отыр да қазір. Азғындар. Қазаққа жанашымайтын. Бұлар мәңгілік емес қой. Аз біз қиналсақ қиналайық. Ұрпағымыз осының игілігін көреді. Ұрпағымыз осыны жаңғыртады. Ұрпағымыз жаңағы өркенде өседі. Алладан күдер үзбеген мұсылманбыз ғой. Мұсылманның ең бірінші несі сабыр деген ғой. Сабырыңызды кім тауысты сіздің? Әй, мына үш жүз екі тұрса да әмесіген. Оттамай шығып кетші, жатымай. Сен тозаққа салып жібере алмассың бізді. Құдай сақтасын. Құдайдың. Амансыздар ма бауырлар? Амансыздар ма қазақтар? Осы мен бір зат түсінбеймін. Қандай тіршілік болса, сержан құсап жасаңдар, сержан құсап сүйтіңдер, сержан құсап бүйтіңдер деді. Ей, қазақтар көзіңді бақырайтып, мынау сенің жауың деп көрсетіп отса, а сендер жоқ ол жау емес дейсіңдер. Біз жергілікті қазақ жай іштен кені білмеспіз. Но мына қандастар бүгіш есінен шығарып тұрып дәлеп дәлелдеп берді ғой кім екені. Әмбе білесіңдер, тек қана арындатушылар арнайы жасақталып дайындалып осы ортаға салған адамдар ғана шеберлікпен сөйлеп адамды жылатып сөйлеп күлдіріп сөйлеп мына сөз қалай айтсақ гипнозмен сөзбен гипнотизировать етеді. И сонда сендер гипноза кіріп ап, сержан құсап жасаңдар дейді. А сержан не жасады? Әй, оның жылтыр сөзден кейін не бар? Көрсетіндерші, бір хотя бы адамды сол түрмеден құтқарғанды. Дәлелденді, жарқын жетімен мыңдаған қазақтар қамалды. Ал енді қараңдар, ол қамайды. Енді осында кеп құтқарушының ролін атқарады. Енді берші бір затты, оның жылтыр сөзінен басқа ісімен жасаған бір адамды құтқарылғанды көрсетіндерші. Әй, кішкене көзіңді ашсашы, әй, қазақ сен еркексің бе, кімсіңдер өздерің, а? Или шынымен ұзақ жылдар соғыс болмағанын, мына біздің еркектер бір ғайқа уже естерінен танып қалған. Қалай кімді распознавать ететініңді білмей қапсыңдар, үйреніп қалғансыңдар. Қатындарың арқаларында тамақ ішіп, тіршілікпен, әй қатын, ананы жаса, мынаны жаса деген бұйрық қана жасап, сендер насам делім шынайы еркек болудан қалыпсыңдар. Біреудің жылтыр сөзіне жатып тұрып тыңдайсыңдар, жатып тұрып именесіңдер. Бәрі шулап атқанда, мына қандастар шулап атқанда, бізде кішкене құлағымыз асайық. Жарайды, шындығы болса болар, шындығы болмаса болмаз. Но бір өзіміз таразылап көрейікші дегенің, бір сақ құлақтық танату дегенді білмейсіңдер. Сержан құсап қой, біреулерің бірдеңке жасаңдаршы. Бұлар сержан құсап жасса, онда Қытайда қазақтың мақ бұл Қазақстанның қазақтары түрмеде жатады ғой. Ол сержан Қытайда қазақтар түрмеге қамадып, енді Қазақстанның жеріне Қазақстан мемлекетін арандатты. Халқын тұрмақ мемлекетті әлемде арандатты. Соған көздерін көрмей, соқыр болып отырғандарыңа кім кінәлі? Соқырсың ба, онда ешкімге ақыл айтпаш. Үндемей отырыңдар деп таразылаңдар. Шын айтсам бір ғой, ақшулар еркек емессіңдер. Жай ғана бір заттарыңды арқалап жүрген бір сүмелексіңдер ғой. Бір сақлақ болу, мына шынайы бір сергек болу, жан жаққа қарау білесіңдер. Қазақтың жерін жаулаған тек қана жаулар отыр. Ішіңе де сыртыңа да кіріп алған. Қашан қазақтың жерінде өрт шығады? Қашан қазақтың жерін бомбалайды? Қашан солар қазақ өз бас қайғысымен кеткенде оның байлығын алып, жерін алып, талан-таражға саламыз деген жаулар үйіліп отырғанда, сол жауының бірі мына аққұлағың отыр. Сенің тіліңді де ұрмаймын, сенің өзіңді де ұрмаймын деп отырған. Ашық жауың, ашық емес қаншама жаулары бар. Көздеріңді ашсаңдаршы, саналарыңды ашсаңдар. Сендер осы қатын құсап салғыласып отырғанда, мына Қытайдың арандатушы сержанды орталарыңа салып, қазақтар бір сержан үшін бір-бірімен бет жыртысып отырғанда, басқа жағың бәрін қаңырап атқанын көріп атсыңдар ма?
Kural, azamattar, baykaysızdır mı? Oşu neşe gün boldı, şabul jasaydı osılı, sakaptar, bakaptar, mäşhur hu-hu, assalash hu-hu, deytindir. Arnaya kasakana kırıp, osılay bastı jospardan baskı jaqqa abasımızda, oyumuzda ağıstırıp otur. Sol sitten bularının şıxar jivendir, bularının din tanımı, ömür tanımız bizge kerek jok. Kaz jau jağadan alabatkanda, mäşhur hu-hu, deytindir, men söylesip oturatın uaqt jok. Bularının жаңа машалла хуху, асана хаху дегендерін уже дастал. Сол сәтте шетінен шығар жібендер. Бұл қасаққана арандату, арнайы кіріп отыр, жаңағы сағаттар, бақаттар. Біздің ойымызды басқа жаққа, күресу әдісімізді басқа жаққа бұру. Вообще, күрестен басқа жаққа кетіп алып баратыр. Күні бойы осылай езгілеп отсын дінді деп. Діндерін бір жерлеріне тығып алыңдар. Қазақ дінсіз емес. Ғасырлар бойы қазақ дінге жаратушыға табынған. Bir gana jaratuşu var, baska eşkimde jok. A o'nun ayt, oy bay, süydeb aytkan, büydeb aytkan, aq boldı, kök boldı, ana paygambar, ana paygambar de. So, paygambar, kör şağılda tıratın de, so, kündü gün de paygambarlarca konaqa barıp, şayışke bulu oktırağın de söyledi. Kök kesinç bularım deyaptır. Bu kazak osu sahabeden ayrılmasa, onda ölgen jerimiz osu. Sahab, bakap, itpay, dübaralarda, eşkaşında otan degen bulma, jer degen otan bu, sezim bulma, eşkaşında olarım. Ana Arapların dini tanımın cinabağını özlerince oybay ana o haram, bana o haram. Özleri haram boğazın, zancahtın ben haram da odur. Özü ұлтын, елін, жерін силамаған азамат, ол харамның харама. Özü ұлтын сақтай білмеген, özü ұлтын қорғай білмеген, ол вахаптың вахабы, сахаптың сахабы, діншілік харамдар бәрдер. Шығартастандаршы башы, басты бақытсатпен жұмыс жасап отырғанда чат қой бұл. Сол чаттың өзің бақытымен ғана жұмыс жасайық. Сенің мына жолың мәшһүр Жүсіп бабамыздың ұстанған жолына мүлдем келмейді. Сен мүлдем басқа жол ұстанғансың. Мына естігің келген сөз осы мына. Мен бұны бір кекету мақсатында айтып отқан жоқпын. Саны машып айтып отырмын сізге. Мәшһүр Жүсіптің жолынан бөлек сіздердің жолдарыңыз қайда? Сіз әттен мына жандағы біздің қазаққа жат ағымның жетегінде кеткенсіз. Сіз оны түсіне алмайсыз қазір мен айтқан мәнінде. Осы айтыңызшы, шайтан онымен араласып қайтесің дейсіз ғой. Осы Меккеге барған кезде неге шайтанға тас атады? Сіз онда Меккеге барып соларға да айтсаңыздаршы. Шайтанмен жағаласып қайтесіңдер, оларға тас атып не қыласыңдар деп айтып көріңізші соларға барып. Енді осы уағызыңызды біләш қайтып көрсеңізші, ана Серікжан біләшқа. Қазаққа тиіспе, қазақтың қыздарын қорлама деп. Қазақстандағы 50% қыздар жезікші дейді. Как будто бұл бүкіл қазақстандағы қыздардың бәрін тексеріп шыққандай, аузына ие бола алмай сөйлеп отыр. Ол енді адамның шайтаны емегенде кім? Қытайда қандастарымыздың қыздарын ол 15 жас пен 45 жас арасындағының бәрі зорланған деп, Қытайдың астында қалған деп сүйектеріне таңба салып отыр. Бұл адамның шайтаны емегенде кім? Айтыңызшы, сол адамды сіз қолдап отырсыз ба? Біле білсеңіз, сіз Серікжан біләшіңіз 2012 жылы бір топ қытайлармен шығыс Қазақстанның жерін аралап, жерін саудаға салғандардың бірі. Қытай компаниясының, бір компанияның атын ұмытып отырым қазір, соның менеджері болып келіп осы жерге. Қазақтың жерін саудаға салып, 2016 жылы жерді сатқызбаймыз деп осы жерде ұлы бар, қызы бар қанша қазақ көтерілген кезде соның ішінде болған жоқ қой. Неге? Ойбай бәленбай жыл болды Қазақстанға келгенім, ойбай қазағым дегенде сондай ұялмай сол сөзді қалай айтады ол? Өзінше жері андай мындай деп қазаққа өзінше жанашыр болғысы келе ме осындай фактілерден кейін? Қытайлардың берген ақшасына мәз болып қазақ жерін қытайлармен бірге талтаңдап саудаға салып жүрді. Неге сол кезде бірінші болып айқай салмады? Әй қазақ, оян, міне жерін сатқалы жатыр, Қытай келді, міне мен солармен бірге жүрмін деп. Нағыз қазақ болатын болса, қазақ үшін жаны шитін болса, қазақтың жеріне қорған болам дейтұғын болса. Бақтияр құрдасым, сөздің жүйесіне жығылмай жатсыңдар. Сөздің жүйесіне. Мысалы, жаман ұлт жоқ, жаман ру жоқ, жаман адам бар да. Біз қазақ тентегін тектеген итің кеттеген қалық едік. Біз Серікжан құсап, ұрулы елге, жерге,
topka bölüp karalamaymız. Biz Серикжанга жаңағы атабамыздың айтқандай тентегін тек тек деп қарсы шығып отырдық. Сіз сияқты соның артынан еріп аңқау ақ көңіл алданып жүрген адамның көбінің көзі жетті, көп рахметін айтты. Сонда жамандықты көріп тұрып, көрмеске салып жамандықты жасыру бұл күнә емес па? Күнә емес па осы? Сонда мен 5 уақыт намаз оқымасам да сіз істемеген істеп жүрмін де? Жаңағы рулы елге ақын жазушы, әнші, күйші, адвокат, саясаткер бұның қараламаған, бұның даттамаған, бұның сатқын демеген адамы қалды ма? $350,000 ай сайын ақшалады, қыдыр әлі $100,000 ақшалады дейді. Әй, соларды неге жасырады? Біреуін ұстап бермей ма? Бетіне түкірмейміз ба соның? Сол қылмыскер сатқындарды неге жасырады осы уақытқа дейін? 4 жыл болды ғой. Сенің ата-бабаңды, қыз келіншегіңді, ұруыңды қараласа, жарың кіріп сүйсініп отырсың, ә? Бұл қандай логика, қандай мұсылмандық бұл? Мен соны түсінбей отырмын да сенің сөзіңе. Бір сөзіңе бір сөзі қайсы бұтып жатып отырғаныңа құрдасым таңғалып отырмын мен. Яр, сен қызығы кесің, өз сөзіңден өзің бірдемінде таяр екесің да? Алғы ұйғырлар мен дауласқан кезде сол сен бақтиярсың ғой, жаңағы қазақ тезе тарихыларын бұл қазақтың андай батырымында мақтап шыққан сенсің ғой, мен қашан мақтадым деп әзі тақыр жерге тығылып жатсың да? Я, сол кезде сонымен бірге жүрген біз сияқты не мықты шешен оқыған көз ашық ғылыми атаған жігіттер көп болатын сонда. Сонда соның біреуі неге Серикжанға жақтас болып жаңағы ұйғырлармен сызықсап айғайласып шықпады? Ал сен көрмей білмей оның жанында жүрмей тұрып жаңағы ұйғырлармен қайсы бетіңмен Серикжанды ақтадың? Мен соған таң қалып отырмын да, мен соған таң қалып отырмын. Ал оны әптен түсінетін, білетін, мысалы біз шешесі өлгенде қасында өлімде болдық. Шешемді қондырмай көмем деді, мал соймен тамақ жасауға болмайды деді. Ата жұрттың жігіттері ол кезде қыдырәлі бастық. Сонымен бәріміз қарсы шығып, мына вахабистік жолы бізге керек емес. Біздің артамызда вахабист болатын болса болмайды, анау мынау деп сөйлеген әкпесті айтып өтіп кетіп, әкпесі шапалақпен бір тартты сол кезде. Сонымен 10,000-нан 20,000-нан бай жігіттер 100,000-нан ақша шығарып ресторанға жаңағы әкесі шешесінің өлімін жөнелттік. Міне мен өтірік айтатын болсам, сол кездегі ата жұрттың 60 жігіті бар. Сондай сол жанашыр жақын болып жүрген жаңағы қанды көйлек достарының бәрі бұған неге жауап кетті? Ал сіз неге бұны құтқарушы оқып алдыңыз? Бұл су айтты. Бір өзіңізге өзіңіз сұрақ қойсаңызшы кішкене. Жоғарғы жақта бір сөзіңізде айтып кетіпсіз. Мен 80% қазақша түсінемін деп. Бірінші рет естіп отырмын Қытайдан келген қандастарымыздың 80% қазақша түсінгенін. Осы жерде жергілікті қазақтармыз, біздер енді әлгінгі дейін тіпті қазақша білмейтін қазақтар да бар. Бірақ Қытайдан келген қазақтарымыз 100% қазақша сөйлейді. Көптеген қазақтың сөздерін біз сол қандастарымыздан қазір үйреніп жатырмыз. Түсінбей жатсақ мынау қандай мағынасын түсіндіріп беріңізші деп соны санамызға сіңіріп отырмыз қазақтың сөздерін. Жергілікті қазақтарды түсіндіруге болады, түсінуге болады. 70 жыл бойы орыстың боданында болдық. Ата-бабаларын, әкелерін түгелін атып тастап, аналарын, әйелдерін сол ер адамдардың Алжир, Карлак лагерлерін апарып салып, балаларын балалар үйінде тәрбиелеп, қазақша аттарында ұмыттырып, орыс аттарында беріп, тілдерінде орысшалаған сондай дәрежеге жеткіздірген Совет өкіметі кезінде енді есімізді жиып біздер қазақ болып жатырмыз. Қандастарымыздың арқасында келіп жатқан осындай небір тағдырдың тәлкегіне түскен қазақпыз. Бірақ та шеттен келген қазақтарымыз 100% қазақша сөйлейді. Сұрайын дегенім, сіз өзі қазақсыз ба? Сіздің акцентіңіз қазаққа келмейді.
O Бақтыбай құрдасым, былай да. Енді шатасып кеттім. Кешірім сұрайын, мен ана су айт сияқты. Айтарын айтып ап, мына халықтан үлкен боп, халықтан кешірім сұрамайтын. Сайтан, надан емеспін. Жаңал қаптым. Бақтияр мырза. Енді бүгін мақтаған жоқ деген сөзіңмен, иншалла, өте өзің құсақ бойайын. Құдайа тауба, кішкене біздің сөздеріміз әсер қылған сияқты да. Ақ пен қараны танитындай, кішкене көзің ашылып, ар жағынан бір сәуле оянып, кімнің кім екенін түсініп біле жатқан сияқтысың. Осындай ақиқат жолда туған әкең болса да, бағана айтып кеттің ғой, туған шешең болса да деп, жаңағы шындық жолында жүрген нағыз азаматтық. Өтірік айтпаған адам, тура жолда жүрген адамның беті жарық болады. Мінердегі адамдар неге шындықты шырылдатып отыр? Өйткені дегдар, тектілердің тұқымдары да, бұлар неге Серікжаннан басқа адамға қарсы шықпайды? Түлкі Серікжанды неге ғана жамандайды? Неге Серікжанның өтірігін әшкерлейді? Өйткені қазақ алданып адасып жүрген көп деген аңқау ақ көңіл қазақтарымыз бар да, олар біздің туысымыз. Сол үшін жаңа ақиқат жолына, тура жолына кімнің кім екенін біз жаңағындай алаяқтан басқа әрбір қазақты жамандауға аузымыз бармайды. Қазаққа қиянат қылмаса. Міне осыны түсін, құрдасым. Жалақор емеспін. Мен жалақор болсам Серікжанды әкеп бетпе-бетке шығар, Серікжан шықсын. Енді сен қазақ тақтайтын болсаң, қазақтың ана тілінде амандасуды үйрен, құрдасым. Сен мәбәрәкі, сәбәрәкі десең, саған еліктейтіндер сенің ұрпақтарың жаңа ана тілді таптап тұрып, ана тілге сиіп тұрып араб тілді қолдайды, сөйлейді. Рахмет, мына сөзіңді қабылдаймын. Енді мен бұның мағынасын түсінбеймін ғой. Сол саған неге қарсы шығып отырмыз? Қарсы шыққан себебіміз біз түсінбегеннен кейін қазақ тұрып қазақша сөйлесе бізді үйренетін едік, білетін едік. Араб тілді неге бізден қызғанады? Бір аудармашы жалдауымыз керек па деген ойлар келе береді да. Жәннатқа жалғыз кіргісі келіп тұр ма? Біз кірсек сыймай қаламыз ба? Деген ойлар келеді. Енді құрдас болған күні аяғын қалжыңға сүйеп айтып отырмын. Соның үшін қазақша айтшы. Қазақша айтсаң, жаңағы бізде үйренейік, білейік, жәннатқа бірге кірейік, Алла бұйырып жатса, соған лайықты іс-әрекетіміз болса. Сіз өзі таза қазақсыз ба? Өзі акцентіңізде өзі ұйғырша бар ма? Өзі біртүрлі ғой. Сіз тарихты білмесеңіз сөйлемеңіз. Ол Дулат деген рудың тарихы. Ол сіз ол Байдыбек атаменен бірге келген жоқ. Мен сізге айтайын. Дулат деген анау кезімдегі ұлы үйсін. Анау ғұндер заманында бұл Дулат атауы, ол тайпа бар. Есіңізде болсын. Мысалы Келей дегеніміз, бұл әңгі мына Ашамайлы абат мына Бөжен Жәнібектен Жоңғар батырдан бейқарайғы ғана Келей емес ол. Ол Шыңғыс заманында бар ма? Ол Шыңғыс заманынан ары жатыр ол Дулаттың тарихын ақтаратын болсаңыз сіз. Ал бұл жерде сіз ана уәзір болған ол парсы ол. Шыңғыс ханға емес ол, Құлағу ханға уәзір болған ол. Онымен шатастырып отырсыз. Тарихи Рашидинді жазып отырған Мұхаммед Қайдар Дулати, ол Дулат тайпасынан. Ол жерде мысалы Әл Түркістани, Ясауи дейді. Ол жерімен, өмірімен, өзінің шыққан тегімен, руымен байланыстырып отырады. Ол сіздің Дулат дегендеріне, ол Бәйдібек бетіндегі адам болып қалады ол. Дулат тайпасы үшін алатын болсақ. Ары жатыр ол Дулат тайпасының тарихы, мен сізге айтайын. Ал бұл кісінің ол тегі Дулат болып отыр мәселе, Мұхаммед Қайдардың. Ол жасаған өлкесі де өмірі де Дулаттардың жері қазірге дейін оны. Сіз мына жерге мен енді қатты бір бажайлап қарамағанмын Дулаттардың тарихына. Енді ана Шыңғыс ханның бірлестігі, мұңғыл бірлестігіндегі тайпалар, қоңыраттар болса, олар жайлы материалдарды жақсы оқығанмын мен. Тарихи жаңағы әл тауарихты да Рашидиннен оқып шыққанмын мен. Оның мен сіз айтып отырған жаңағы шатастырып отырсыз сіз жаңағы парсы уәзірменен мына кісінің екеуінің арасын. Бұл Дулат, Мұхаммед Қайдар Дулати деген кісі. Ру Дулат оның.
Ол міндетті түрде ол Зинал Байдыбек ол белдіндегі адам болып қалады ол әуелі дулаттар үшін. Дулаттыкі деген оны ғұндар дәуірінде жатыр. Ғұндар Қытайдың хан династиясы дәуірінде жатыр. Дулаттың тарихы ар жақта жатыр ол. Сіз оны ақшанда машина мінжерге әкеп, ол Байдыбек ата аспаннан түсіп немесе жерден шығып дулаттарды таратқан жоқ ол. Байдыбек атаның өзі сол дулаттың ұрпағы болып келеді ар жағын қосаңыз. Sizge bir nesil olan yerim ben de aytıp, şimdi Serizhan'da çaktayız egesiz de, Serizhan'cılık egesiz. Bırak Serizhan'cılık olsanız da aytıp, memleke adamlarımın söylüsüp, sıkpatı kıladı kesiz sizge razı olan. Ana Serizhan'cılıkların köpü söylüsüp, boktap, aygaylap, sözge kelmeyi, ikon ana söylüyü sanmaydı koyuyorlar. Bilimdir yok, aytıp ana köpüne tövüp Serizhan, anadarın bar bayramesini bildir. Anadarda bar boqta itçe ür dep ana kötünü töyüp jibirip sonun kiyinden bol aytıp boldum men boqtap endi aytım oy menden de zor çıkıp atır qaytım dep eski jan bolgan balaqsa pisip yas qazaltaqtap sen taqtap aqır joq bolat emes pe endi siz aytıw mina özündik suhbat qılatın dialog qılatın jeringizge razı boldum men qarbılas bolup provokatan jürip biraz kişilermen jağa turıştap qaray almay endi endi tıngdap jatım jağa tarihtan dinnen endi ar jaqtan tüsüp atır ekes Bilayse endi. Bırak Serizhan'a bir bölümünüz emes, bir talay burulup otur eken endi. Köbünçe endi dinge salıp Serizhan'a karşılardıkı kişkene ersi görünüp közünüzge künä bolup. Al Serizhan'dıkı kişkene jeñil-jel bolup, sotçu bolsañız endi kişkene adil bolmaydı ekensiz. Biraz bölümünüz burulup, şariatta da kişkene burulup jibiretin türüñiz bar, jaktagan adamıñızga mısalı Serizhan'a baykayım endi. Ой, жер бетінде жәннаттың кілтін ұстап отырған бір әйел бар. Білмейсіз ба, ана Серікжанды жақтаушы Жеңіс Күл деген әйел. Ай сайын ана Серікжанның немесе басқаларын Каспияны, нағыз ата жұрттықтарын Каспи голдына 1000 теңгеден салып отырсаң, жәннатқа барасың деп тұрып жарнамалап тұрған сөздері бар болады ғой осы. Сондықтан жәннаттың кілті сол Жеңіс Күлдің қолында. Соны білмей жүрсіз ба? Білмеймін енді қаншасы жәннатқа енді орын алып қойғандарын бізде өкініп қалды кейіннен ғана біліп. Білгенімізде біз де қайсай 1000 теңге беріп отырып мүмкін кіретін шығармыз жәннатқа деп дәмеленер едік қой. Осы Қытайда Алтай деген жер бар қазақтар тұратын. Осы Алтай деген жерде қазақтан әйел алса да, қазаққа әйел болса да қазақ болып кетеді осы. Мысалы да мен таңғаламын. Осы соғанда Алтайда өзі қазаққа қыз берсе де қазақтан қыз алса да өзі бір халық ұйғыр ма дүнген ба өзбек ба ол азынаулақ бір қырғызда бар мысалы солар қазақ болып кетіпті әуелі кейбір қытайлар да жерлік сондай бір ерекшелік бар да мен сіздер түсінбеймін осы енді сол енді ұйғырдан әйел алсаңыз енді ұйғыр болып кеткеніңізге таңғалып отырмын мен сіздің қайта соларды қазақтандырмай Birinci adam o tildik tazalıkka da köngül bölü kerek. Til maŋızdı qoy o ötü. Biziñ ulttıq kündiligimizdiñ aldında turat. Qazaqlıq qandıqtı da joğarı qoyu kerek qoy ol. Adam. Serikjanning bir videosu jürgen özün Muhammed Paygamber men salıştırıp otır. Muhammed Paygamber da kezinde Mekke'den quulğan mana men siyaqtı. Men mine bilash Qazaqstandan quulğanım siyaqtı dep özün Paygamber men teñep otırğan sözlerinde estigen biz jağamızı ustadıq qarine. Qurdasım Hazil qaljı qoy bir jağa. Ana Qıtayda Berdiqan degen bir aqın ötken. Aqındar öleği aysa toptaladı. Müslüman tozağından saxtanadı. Qalın oldu. Jiyilip beşke varsa tozağın qaŋırap bos qaladı degen bir öleğler var edi. Sol esime tüsüp ketip bir jağı qaljıñda bir jağı mınau. Algı pikir talaşta kebiru qızbağandıqqa erekşiğe qaray ketip bir jatır sonun keyin. Endi bir-birimizge külip jılı jüzben söyleyik degen oy men de aytıp otırmın. Енді жаңағы шежіре тарих туралы айтатын болсақ, менің келтіретін уәж дәлелдерім жетіп асады. Оған енді мінердегі елдің басын қатырмайық. Енді сіз де бірдемеге сүйеніп айтып отырсыз. Мен де сол оқыған тоққаныма сүйеніп айтып отырмын. Бұл жерде оны жазған кезде оның жанында біз болғанымыз жоқ. Сол жазып қалдырып кеткен адамдар сияқты біз ақылды емеспіз. Ол заманның адамы емеспіз. Соны көргендей, білгендей, қолмен ұстағандай
сөйлеген адамдарды көргенде күлкім келеді, шексілем қатады да. Бұл жерде менікі тура деген сөзден аулақпыз. Өйткені жаңағы біздің көз ашық көкірегі ояу адамдарымыз солай қалдырып кеткен. Сіздің жаңағы айтып отырған, келтіріп отырғаныңызды мен де оқығам да. Мен оның қарсысында жазылғандар бар, оны да оқығам. Бұл жерде ол үшін таласудың керегі жоқ. Ешкім ойдан шығарып айтып отырған жоқ бұл жерде. Енді менің жаңағы айтып отырғаным сол ата жұрттың 60 жігіті жаңағы Қытайда қасірет басталған кезде қыз жігіттер бірге шықты да. Сол кезде ешкім жоқ. Сол қасіреттің басын қайырып Еуропаға мыңарызды апарып Қыдыралы келгеннен кейін, Қыдыралы жаман болып кеткеннен кейін жаңағы қатын бала шағасын тастап кеткен, елдің еңбек ақысын істетіп ап бермей кеткен, Қытайда түнгіге бөлек болған, одан қашқан, бұдан қашқандар ата жұрттың маңайына жиылды да. Ал нағыз ұлтшыл болса сол кезде солар қайда жүрді? Өйткені жаңағы өліксе бар жерге қарға құзғын қаптайды деген сөзге келетін сияқты. Ең алғашқы ата жұрттың қыз жігіттері өте текті нағыз ұлтшыл. Ол кезде жаңағы есептері айқын болатын. Мынау ақша жүрген жерде даудамай пәле өтірік өсек жүреді. Ол кезде ондай өтірік өсек пәле жоқ болатын. Өйткені бәрі ашық болатын да, ашықтық бар жерде жаңағы ешқандай қайшылық болмайды. Кейін Серікжан бастық болғанда ондайдың бәрі жойылды. Жаңағы ұйғырлармен араласты. Мына ата жұрттың ең алғашқы ұстанымында біз мемлекетіміздің саясатына араласпаймыз. Руымызды, елімізді жерге бөлінбейміз. Қазақтан басқа ұлттардың мүддесін көтермейміз. Біз өз көтере алатын шоқпарымызды ғана көтеруіміз керек. Біз тек қана қазақтың арызын ғана жиып, қатысты орындарға жеткізіп береміз. Одан арыға біздің өрімізде, деңгейімізде, құқығымызда жетпейді деген ұстаным болатын да. Сол ұстаныммен жүрдік, сондай адалдықпен жүрдік. Ал біз кейін кеткенін көйін көтере алмайтын шоқпарды белге байлап, мен әлемді құтқарушымын, мен андаймын, мен мұндаймын. Жаңағы ата жұрт қайыршы топ, сыған топ боп кетті. Анадан анаған қолды, мынадан мынаған қолды. Жаңағы қаржы көздері анаяқтан мынаяқтан құйыла бастады. Астанадан бұрып, Өскеменнен бұрып, жүргенде мінгендері ұшақ, тамақтары күнде ашқанадан боп кетті. Біз бар кезде ертең-ерте барып түскі тамақ ішпей қайтатығымыз. Әйтеуір бірер мың теңге болса да ай сайын сол ата жұрттың кассасына лақтырып жүрдік. Ол кезде ақша жоқ болатын. Қыдыралының офисін тегін 2 ай жалдады. Ол әйтеуір офисіне ақша алған жоқ. Кейінгі бір айда қысын ақшасын алды, оны өсекке таңды. Енді Қыдыралы жаңағы 6 аптекасының 5-еуін сол ата жұрт үшін сатты. Оны көзіміз көргенде. Кейін бірақ аптекасы қалды, астындағы жібін сатты. Енді біз көрген нәрсе де соның күйін жаңағы кімнің ұлтшыл екенін, кімнің алаяқ екенін, бәріне соның басы қасында жүріп көзіміз жеткенін күйін біз шырылдап шындықты айтып жаңағы нағыз ұлтшылға жақтас болдық. Сол үшін біз кейбір аңқау ақкөңіл ананың суайттығына алданып жүрген адамдарға дұшпан болдық. Мысалы шекарадан қашып өткен 2 адамды батыр жасадық. Анадан қашқанды, мынадан қашқанды батыр жасадық. Ана Қабанбай, Райымбек, Наурызбай қарасайлардың қатарында жаңағы ұры қарақшы жаңағы наркомандарды батыр қылып қойсақ, бұл біздің бетімізге салық, ұят емес па? Міне, біз осы үшін күйеміз, осы үшін шырылдаймыз да. Біз ол Серікжаннан әлі жеңіліп қалған жоқпыз ғой. Сіз айтасыз, сіздердің кесірлеріңіз, осы адамдардың бәрі соның сөзіне еріп жүргені, демек сіздердің де бұл жерде кінәларыңыз бар деп айтып, бізді айыптап отырсыз бұл жерде. Мысалға сізге біз айтып жатырмыз дұрыс нәрсені. Мысалға ақымақ шынға сенбей жоққа сенбек деп айттық қой. Енді осындай ақымақтар жоққа сенетін көп болса, біздің не кінәміз бар бұл жерде? Мысалы сізге де айтып жатырмыз біз осындай біраз шындықты. Сіз қабылдап жатырсыз ба мысалға соны? Мысалы жаңа жерде айтып отырсыз, мен иншалла деп айтпаймын деп та. Мысалы иншалла деген сөздің қазақшасы
Kuday kalasa degen söz bu. O kuday kalasa degen söz. Bizim ağılda ol sözde ünem aytat. Misalga kazır meni biri bir yerge çakırsa kelesin ba dep. Men aytam ya baram deyim. Kança vaqtta kelesin desa? O kuday kalasa bir jar saatta bir saatta baram go dep aytam. Onda turgan ne bar eken? Nege aytpaska bul sözdü misalga da? Sonday sonday osu misalga sizdin kazır osu dini duvaralığınızda biz kança jerden sizge dalillep tüşündürgen menin siz onu tüşünbeysiz. Bәрібір осы діни дүбара деңгейіңізде қаласыз. Сол сияқты ана Сыдықжанның сіздігін ішіп болған байқұстарға біз қанша жерден ол ананың сайтан екенін, оның жалақор опасыз екенін он жерден дәлелдегенмін, олар бәрібір өз мінезінде қалады, өз ойында қалады, өзгермейді. Бұл жерде бізді айыптай алмайсыз уже. Қыдырәлінің ештен кесі кеткен жоқ, ата жұрт жастары деген заңды тіркелген үйімі бар. Сол арқылы Қытайдағы қандастарымызды, ұлдарды, қыздарды ошаққа оқуға тартып, соларға жол көрсетіп, өзінің ісін істеп отыр. Қазаққа деген қызметін жалғастырып отыр. Ешқандай айқайсыз, шусыз, мен-мен деп кеудесін керместен өзінің парызын өтеп жатыр. Қазағының алдында екі елдегі бұлар сияқты маңына қаңғыған андай мындай қайыршылар жинап алып, ақша жинап, бажылда байқайлап отырған жоқ. Ой, бірмай, бүгін бақыттылай деймі. Бақыттылай деген біреу кіріп толтырған екен, ә? Ой, бірмай, бірмай. Сіз осы сөзіңізбенен өзіңіздің қаншалықты діни дүбәра екеніңізді көрсетіп отырсыз да мына жерде. Жазылмайтындай уже ауруға ұшырап қалғаныңызды көрсетіп отырсыз. Құдай қаласа деген сөздің астарында автоматты түрде Құдай қаласа немесе қаламаса деген сөз тұрады ғой ол жерде автоматты түрде. Бұл да ол уже Құдай қаласа барам деген сөз Құдай қаласа барам, Құдай қаламаса көреміз деген мағына береді ғой, ол автоматты түрде түсінікті нәрсе ғой. Сонда сізге қалай айту керек е бұдан артық? Мынауың болсын. Чалыспай ұйғырдың ішінде өскен адам ба екен, әйтеуір акцент ұйғыр екен, ә? Ұйғырдың көп жерінде жүрген адам ғой, сөзімен танып тұр да. Осы топта отыра берсе нағыз қазақ болып шыға ғой, отыра берсе. Жоқ, нағыз қазақтықты үйреніп аласыз деймін осы топта. Сіз ана қайын жұрт жаққа қарай көп алып кетіпсіз. Болмайды ғой ол. Біздің қазақтың жігіттері қайын жұрт жаққа қарай алып кетсе болмайды ғой. Мына иттің күшігі осы сөздерді айтқанда дені сау ма, жоқ расында тағайындатып алып, соны өздері ішіп жеп өздері алып жүр ма осы ата жұрттың айналасындағы алаяқтар. Бұл келіп алып болатын уақыт болды ғой елдің. Сонда бұл енді жоқ халықтың санасымен, сәуесіменен, сана сезіммен ойнап жүр ма? Мынаны енді мына жартыбастар осының артынан ерген мұнафықтар не дейді екен, осыған үру әзі айта ма? Серікжан айтқан рас, жоқ болмаса өтірік деген екі ауыз сөздің кез келген біреусін айта алатын бар ма екен осы жерде? Өзім мұсылманмын, шын мұсылманмын, мен ақ пен қараны парықтаймын, шын өтірікті ажырата білемін деген адамдар бар ма екен айта алатын осыны? Мына Серікжанның мынауысы шын ба, өтірік па? Тағайындата ала ма, алмай ма? Ал тағайындата алса ол ақша қайда? Тағайындата алмаса бұның есі дұрыс па? Бұндай сөзді неғып сөйлейді? Осыны айтатын мұсылмандар бар ма екен? Ха, Бақтияр, мына құралдың дүбара деген сөзі неге айтылып отыр да, неге айтылып отыр да? Мен өтірік айтып отырғаным жоқ қой, біз кезінде сол туралы мақала жаздық. Жаңағы сөзін сөйледік. Не үшін деген сұрақ болады да, жаңағы иншалланың екі түрлі мағына береді деген сөзімізге келіп тұр да мынау.
ol kezde ol ötürk aytpagan, ol jaŋadan kiyen kezde ötürk aytpagan, kazak arasın arandatpagan, altaylıktar kulkutan kustaban degen jok, leliktar şpion degen jok, 15 yaştan 45 yaş aralığında kız gelinçek zorlandı degen de aytpagan, köktuğda aytpagan, uygurga jer berem degen de aytpagan, ol kezde pak, taza kız kezde bulay aytkandaş. Al sol güyünce jüretim bolsa, men künü osu vaqtke deyin koldaytın edim. Osu vaqtke deyin sonun soyulun soğup, ult üşün küresetin edim. Al birü boğ jese boğ jıl gerek pa? Sonda senin musulmandığın osu ma? Senin bilimdiligin, dindarlığın osu ma? Ya onun alastırın, ötürügün, kazaktan izgi jaksın boğtap, əruağın korlap, janağı tabanına tap-tap jassa, ere beru gerek pa sen kusup sonda? Sonda sağan seni Müslüman deyugü bola mı? Bola mı? Men oylanıp kaldım hazır. Ya sen hazır kança mıngdağın jana özünün ağızdan çıkan özünün ottamalarını salıp jassa miyiğe su jürgen jok ko senin. Al biz bir ret ötürk aytkanda eskerttik, eki ret ötürk aytkanda eskerttik, üçüncü ret karşı çıktık da koldu bırak siltedik de kim ötürkşi degen leksiyanı aytıp çıkıp ketkenbiz biz. Biz sen sıyaktı jağağı dubara emes biz. Ona endi kurdasım boğanın günü aştırak aytıp jatırım. Mına dubaralık degen bar koy. Halal haramda aramay, Serikjan sisede tisada tilimen jılap juta beretin adam emes biz. Biz degdar tekti kazaktıñ balasımız. Sonda sendir bas tapsındar koy. Sendir ersendir biz ersen. Biz onun boğu jegenimiz jok, sedigin ishkemiz jok. Ol şınayı küreskön kezde birge kürestük. Кейин бөлөк чыгып, өз алдымызга компрессия өткүзүп күрөштүк. Сонда сени менен биздин паркыбыз кайерде тур? А биз халал менен харамды парктайтын, ак менен караны таанытын Алла биздин жүрөгүбүзгө кичкентай болсо да тектилик берип койгон экен да, мен осуну түшүндүм. Ал саган баары бир да. Биринчи Кудай, экинчи пайгамбар ба, Серикжан ба, саган билбей калдым да мен. Sen ananın jaksı aytkan, üytüp aytkan, şaytandık, jağağı mesqabından kirgizip zombilagan nesin tıñdaydı ekensiñ de, jağağı kalın ötürügü senin miyiñe kirmeydi eken, onu körmeydi ekensiñ, onu estimeydi ekensiñ. Sen sonun jağağı nesine şırıp alıp qoyğan bolıp tursıñ qoy, bulay aytkandaş. Özüñiñ jağağı zombiligiñdi jağağı moyındasaň jendi bulay, moyındasa uyat boldı qoy mınaw. Moyındaw kerek. Jigit adam degen жагагы биз ол кезде Серикжан үчүн эмес. Ол кезде Кадыралы баштык, Серикжан баштык болгондо биз онун жанында жокпуз. Ол Кадыралыга бир нече жала жаап, аягында өзүнүн өтүргө ашкере болуп калып, жагагы бир сөзүн айтып кетсе, Кадыралы үз ашын ашып бермей коюп таштап кетти деп. Сонун сол кезде баары аныкталды го. Серикжан чакырып, чакырып ол арасага качып кетип, Алияка качып кетип, акшам жок деп бүткүл баары далилдеди го, Кадыралы далилдеп берди го. Soğan gideyim düşünmüyorsun da Avrupa'ya barmay koydu o sözde. Bilmeyim ben seni, düşünmeye kaldım ben seni. Oy ağa, onda şaks istersiniz. Maladez. Kança alayaktık benen aldım degenin özünde de kazak karşı şığa bastağandan kiyin Kazak yerinde tavanın tirip turalmadı. Kangıp kaşıp Turciyaga bardı. O jakta kazaktar oğan kün bermedi. Kaşıp Amerikaga bardı. Baska ult ökülderi jetpegende Kıtaydın koltuğunun astına tığılıp kaldı o Serikjanıñız. Sonduktan jeñildi dep kazak halkın Serikjandan oylamayak koyuñız. Kazak halkı Serikjandı artınan bırak deyip aydap çıktı kiyeli kazak yerinen. Sen en söylemeye koysam aydır. Köy var, balgını bölüp getir mi kızım? Dençilmen, kayışılmen. Onda Serjan'a bir oğun borulup bölgülü olsun o. Sözünüzden doğarınız oldu. Köp çap, çap, tıkpanız. Бұл енді қазақтың қоғамын, қазақтың бірлігін бұзушы ғой. Бұзушы. Бұны көр соқыр адамды біледі. Есуас адам болмас енді. Бұл
Bastan ap anık. En alğaş geldi akırın. Koy tersin jamılgan kaskar usap birtindep çıktı koy. Ana usatkın 10 kilogramdık kitap jazgandarın bärin sottaymız. Ziyadi Şakenzi 7 kabat yerin astına tığamız. Dep bekerden beker birevge jala japtı. Jala japkanın da kınası ağır. Eger çınay dindi biletin adamdar bolsa. Ben bu Kazak'tın arasın bilimçülük salgan, jik salgan, birbirine arazdastırıp ıstağan adamdı. Ulçul dev, ol bir zombinin zombiye. Ol bir münafıktın aytatın söz. Münafıktı koldağandardın özü münafık. Din tonun jamılgan münafıktar. Dindi bulğaytın, dinnin abroyuna, dinnin bedeline nuksan keltiretin ayağının çalatındar osu dindi jamılıp Allah'ın ağzına alıp alayaktın kateligin körse de körmeske salıp bir gün adamdı jalalaytındar müne bular münafıktar. Dinnin betine kara göz jağatındar dəl osular. Şimdi bu Sıdıkjan'ın aynalasındağılar şimdi Kazak köşün toxtatuğa aylanıp baradı o. Bir jağınan alğandana Çıqıs Türkistan azattığı uyumu degen siyaqtı. Kıtaylar teröristik uyum dep tanıp oturgan uyumdarga aparıp Kazakты itermelip Kazaktың da ökülü mine jerde jür dep bir jağınan kater töndürse енді бір жағынан мына жақта қазақтарға сүйкімсіз көрінісі өтті. Ананың жағасынан алып, мынаның жағасынан алып күні кеше оның нешесін ұстап өстіп жүрген бекер нәрсе емес. Ана үлкен кісілердің туылған күні кел жатыр бірден кес, мен өзім шақырған қазақ баяғы өзім асырап қын күшігім балтырымды қанатты деп отыр. Осы жақсы ма сонда? Ол Сыдыкжан мықты болса енді біз ең қарапайым бір сұрақ. Ана консулдың алдында жүрген кемпірлердің балаларын неғып әкеп бере салмады? Си Цзиньпиннің дізесін дірілдетіп жіберді, ата жұртқа артай қайқайса деп бір нақұрыстар айтатын бір кезде бір екі жылдың алдында. Ол соның арқасында сол жұлып алды. Кәне онда ана кісілер неғып жылатып жүр? Бұл иттің баласын неғып шығарып бермейді? Неғып алалайды? Çıkarsın ana kisilerdi, balların. Sonda moyundalık. Bunu keremet eken de. Tasada jürüp, tas atıp, ya bir memlekettik mekemenin, ya bir ministerliktin, ya bir elçikanı konsulduktun, ya bir kalkaralık uyumunun mağayın basbaydı. Gene batır deydi. Yürüyün kör soğur bok betken nemeleri bul. Bunun sözünü söyleyindir. Ne degen esek bas, kör soğurluk nemeler. Bastar bir silkip tıstap oylau degen bula nemelerde bar mı, jok pa? Sen Seyircan'nın barlık sözü doğruş dediniz o. Jangız ağız sözü öne kat egen dedin. Sen ahtap ötsün o. Sen ahtan basan Seyircan'a tötü aytpaymış. Jangı itolarda estirin ortağa saldı o. Son barın Seyircan'ı öz ağızmen. Abalıp dur o. Soğan nege bir ağız söz aytıp karşı almadın. Siz jalpı jağdaydı men girip oturgan adamsız. Sözünüzün sözünüzün aytkanda. Barlan biletin adamsız. Sonda elde çulatıp yürgen Sergen'nin mına şekildi sözlerin. Budan da asqan sözleri var. Olsun nege estimeydiniz. Mine mınada da kalıktı karşı aydap salıp otur da otka. Ol itin balasının öz ağızı var koy. Jadi Şaken menen potağa tüsüp, hakikatka kayttı dep. Bärinin nömirin tur koy özünde. Sıraysa nömirin alıp özü anıkta bol, jauma, dospa, öz anıktasa boladı koy. Ol itlerden, zombilerden Jadi Şaken'e karşı örgüzüp, hayrat salıp elde arandatkanı. Bağanadan beri osunda oturgan, osu topta oturgan
adamlardan bir gün vaktini aldınız. Oğuzunun camanı tozaqa tüsüp kettiğini kan çekendigin, rıma kabaratından kan çekendigin, çoğu Serikjan kılışken, çoğu özgürün sökildi, dindi adamlarının barlığı rıma kabaratından bir kuday biledi. Onu sendir de bilenmeksindir. Başka adam da bilenmeydi. Molla Sürey de bilenmeydi. Çağlam Molla din büzar deydi. Çağlam Molla din de büzmanlar. Kazakistan'a gel, Kazak'ta bildirip oturan so Serikjan'ın gani. Serikjan'ın. Serikjan kelimeyi durgan da tıptın şadiyen bulat olmuştu. Cerilikte adamlar da başka yaktan gelgenler de bir yün adamınday bol bötkömüz. Serikjan gelgenleri bat çıtın çağırdı. Bol iyice gön. Nağız kırağız gittin özü gün. Onu söylüyorum sözünü sığın hareketlerini ben bilen çağırsın onu. Tük bilmeyi aldım deme onu. Onu sen beyimiz o. Kabdeş Cumadilov ağamız kaytıs bolğanda tab alıp çıktı. Eğer söbüləş ek sözünün biri Allah deyip oturadı. Osunday iske kalay vardı. Kaytıs bolğan adamın artından osunday söz aytama kazak bolat olmasa. Ata babası kazak bolat olmasa. Kaytıs bolğan adamdı tab alamaydı oy. Kanday katelgi bolsa dağı, tıptı karızı bolsa dağı keşirip jibered oy onday gizde. Serikjan ne deydi? Ana müritleri sonu istiydi. Karsı şıgatığın bolsa, olardın özlerin Serikjan Kıtayşılsın dep Aydar tağa saladı. Kança advokatlarımız da osı kandastarımız üçün jügürgen barlığın Kıtayşılıp şıgardı oy, baskalardı bılay koyganda. Konferensiya ашып тұрып шақырды оны. Қанша азаматтар дебатқа да шақырды. Шай ішіп отырып сөйлесейік деп те шақырды. Ол деген бәрінен қашып пісіп жүрді ғой. Ой, Бақтыбайға оның білетін түгі де жоқ. Мынаны сөйлеп тұрған Нұрқан деген Серікжанның ең бір алда жүретін жаңағы ұраншысының біреуі ғой. Ата жұрт аталмыш, ата жұрт деген ұйым сымақтың Bılayış etkanda uğrançısı, ayğayışısı. Sonu otlaması o. Baktıbayağı sizden dindar adam sizde. Al endi özü tanımaytın döydaladağı bir adamdardı. Kıtayşıl ana mına dep at koyup aydarta jalalasa sol kancalık dendi orındı. Soğan bir ədil bir pikirinizde aytınş. Onda siz solay dediniz ya. Demek men sizge aytayın. Bul Nurkan degen sol Serikjan'nın bulay şaytkanda ağızın jalap sonun fas degen de jügüretin iti oy bulay şaytkanda. Sonda bile veriniz Serikjan'nın kanday adam eken. Міне, мына адамда аузына келгенді оттап енді өстіп жатыр. Талдап көрсе болады мына зомбилер. Көздерін ашып. Сонда бар пәтуасы Серікжанды қолдамағандық үшін ғой, ә? Серікжанның өтірік айтқандығын айтып қалған бір жарымды сөздер бар. Сол үшін бұларды Қытайшыл деп отыр. Енді осыны дәлелдеу керек бұл. Дәлелдей алмады ма онда мұнапық жалақор? Ал осы жалақорды қолдап жатқандардың өзі мұнапықтар. Мұхтар Шаханның кітабы сонда жүргешін өткізген Қытайда. Кітабы аударылған дейді. Ой, не деген сорақы мынау, не деген есек мынау. Жүргесін өткізсі Қытайға өткізіп берген жоқ. Сол жердегі Іле Алтай, Тарбағатайдағы қазаққа өткізіп берді. Мұхтар Шаханды құрметтейтін жырын жаттап өскен кітабын қолдан қолға өткізіп оқып жүрген қалың Мұхтар Шаханның табынушылар былайша айтқанда жастар, өзіміздің қазақтың жастары соларға өткізді. Шақыртумен бар.
Ал китап аударылса, Абайдың да шығармалары Қытайға аударылып жатыр. Мұхтар Әуезовтің тағы басқалардың да кітаптары Қытайша аударылды. Соның бәрі қытайшылма. Орысша аударып, орысша жазып жатқан, тіпті өздері орыс тілінде жазып жатқан жазушылар онда орысшылдар ма? Қандай пәтуа сонда мынау? Серікжанға ол үстінен арыз жазды дейді. Мына жалақорлар. Мұхтар Шахан Серікжанның үстінен арыз жазатын Серікжан кім еді? Олайша айтқанда бір шыбын, шыбын ғой. Шыбынға мылтық ату керек па Мұхтар Шахан? Әй, мына көшедегі көше айғаймен бітпейді. Мемлекет жағынан, билік жағынан мына істі қолға алып істеңдер деген үндеу жазды. 17 адам. Үндеу мен арызды парықтай алмайды емес, парықтайды. Бірақ мына зомбиларын, мына жойдақсыз жалақорларын, мына өңкей тобырларды салып қазақтың қоғамын былықтыру. Қазақтың бір ардақтайтын ақсақалын қаралату. Болмаса Мұхтар Шаханның тышқан боғына садаға келе ма? Садаға келсін. Маған жиық қойса, Мұхтар Шаханның бір тал тырнағына татымайтын өңшім опасыздар. Осыны қаралап өстіп айтып жүргендер. Болмаса оғысының жел 90-ды ақтағаны, Аралдың жағдайын тағдырына бүкіл әлемнің назарын аударғаны, қазақ тілінің мемлекет тілі болу жөніндегі айқастары билікпенен, орысшыл қазақтарменен, орыс тілді, орыс ұлдарменен күресі. Қазақстанды ұлт деп жібересіз деп 2009 жылы сол кездегі жан айқайы бұлсының. Қазақтың жерінен жаным артық емес деп жер сатпақшы жерді шетелдіктерге сатпақшы болған кездегі бұлсының айғайлап ортаға шыққаны. Соның бәрі апайқын қазақ халқы түсінеді ғой. Мына патшағарлар, мұнафықтар не деген бетсіз, не деген көзсіз, не деген жалақор. Дауа жоқ мыналарда. Міне мынаның мұнафықтың сөзін бүкіл қазақ көріп отыр. 500 адам дейді. Қайда 500 адам? 56 адам ғой. Санады ғой осы жерде ел. 500 адам емес па? Көріп отыр ғой осыны. Мына зомбилер де көріп отыр. Жартыбастар да көріп отыр. Мұнафықтар да көріп отыр. Шындықты жақтайтын адамдар да көріп отыр. Осыған бұған бір, мынау жерің артық болып кетті дейтін бір мұсылман бар ма, жоқ па? Қандай өсек аяң айтып біз? Өзіңізде қазір күнәға батып отырсыз ғой. Өсек аяңның ішіне андай мындайдардың тобы деген сияқты қылып, өз сөзіңізге өзіңіз қазір жауап бере аласыз ба Алланың алдында? Сол адамдардың ішінде менің де атым жүр. Мен өмірі Қытай көрмеген адаммын, Қытайдың бір әрпін де танымаймын. Серікжанды жақтамағаным үшін мен қытайшыл атанып отырмын. Осынсы дұрыс па? Бұл Нұрхан шалда екі сөзінің бірі бәрекату мәрекатуынан бастайды. Сөйтіп отырып, ойбай бес уақыт намазым бар дейді. Қазіргі намазымды оқып болайын. Сонан кейін лекция оқимын қаралап дейді. Осы ма мұсылмандығы? Әрине Шахановты дейді, анау жыр кеші өтті Қытайда дейді, кітабы шықты дейді. Шахановтың Қытайдан да басқа 25 елде кітабы шықты. 25 елде жыр кештерін өткізді. Әлем бойынша қаншама тілдерге, қаншама елдер кітаптарын аударды. Сонда тек қана қытайшыл Қытайда жыр кеші өткен үшін қытайшыл болады ма? Мына шал надан болмаса осылай сөйлей ме? Айтыңызшы. Ал неге басқа деп айтпайды? Мысалы, неге бұл французшыл деп айтпайды? Немесе американдық деп айтпайды мысалы? Ассалаумағалейкем. Қалыңыз қалай? Ахуалыңыз жақсы ма? Сізді осы ұрпаға сіздің бірнеше видеоңызды көрдік. Ұйғырша сөйлеген Шығыс Түркістан жайлы. Шындығында Шығыс Түркістан жайлы Қазақстанда көп айтылмайды. Не үшін айтылмайды?
Bu Çıgıs Türkistan uyumdarına Kazakstan'ın konstitusiyasında Çıgıs Türkistan uyumdarına əsiresi uyğurlarga baylanıstı. Bu yerde çektiği var. Zanmen çektiydi. Onlarga yol bermeydi. Sol jaylı aytıp jatır ekensiz. Әлі күні бір видеоңызды қарасам, Чығыс Түркістан ұйымдарын қолдап сөйлеген екесіз. Сіз соны білесіз бе? Бұл жерде мына Қазақстан Республикасында Чығыс Түркістан ұйымдарына, мейлі қандай ұйым болсын, соның үш ұйымына бұл жерде шектелген. Олар жайлы айтылмайды. Оларды экстремистік, террористік ұйым ретінде қарайды. Ал енді жоғары жақта Серікжанның 3-4 видеосын жіберіпті. Сіз сол митингіде жүрдіңіз, біз көрдік. Сіздің атыңыз Бақтыбай ғой. Сол жерде сөз сөйледіңіз. Ал міне жерде, ол жерде митингіде 40-тай адам болды. Біз санадық. Сіздер тізілікте суретке түстіңіздер. 37 адам болдыңыздар. 40-тай адам болдыңыздар. 2 күн митингіге шықты. Бірінші күні сіз жоқ болдыңыз. О күнде 40-тай ғана адам болды. Ал міне жерде Серікжан қанша адам деп айтып отыр. Соны естідіңіз бе? 500 адам жиылды дейді. Демек бұл өтірік па? Өтірік. Жоғары жақта Серікжанның талай-талай өтірігін әліп жібереміз біз. Соны қарап, енді сіз бір мұсылман адам екесіз. Бір нәрсенің жайын білмейтін адам емес екесіз. Бәрін біліп сөйлеп отырсыз. Көріп отырмыз, діндар адам екесіз. Осындай өтірік айтқан адамдарды исламда оларды жақсы көрмейтін жақсы білесіз. Бұндай адамдар күнәһарлар, былайша айтқанда. Жігітті бір рет қана сынау керек, жігітті. Бір рет өтірік айтқан жігіт, екінші рет тағы да өтірік айтатын ол қазақ ата-бабамыз ол айтып кеткен. Жігітті бір рет сынады. Бұл Серікжанды біз бір рет емес, мың рет сынадық. Мың рет өтірік айтты. Оның өтірік енді жетеді. Бұндай адамдар қазақтың арасына іртік салу, бір-біріне айдап салу. Мен сізді сізге өзімді мысал ретінде айтайын. Серікжан менің бірнеше сөзімді ана YouTube каналына салыпты. Бұндағы мақсат не? Халықты маған қарай айдап салу. Өзінің артынан ерген жігіттерді, қыздарды маған қарай айдап салып, соған маған телефон соққызып, қоқан-лоқы жасап, осылай мені қорқыту, үркіту. Бірақ мен одан қорқып кетпеймін. Мен өз әкемнен ұл боп туған балам, жігіттен. Одан қорқып кетпеймін. Бір 7-8-і қоқан-лоқы жасады маған. Сен қай жердесің? Деді, әдірісімді айттым. Пәлен-пәйінші, пәлен-пәйінші, көші пәлен-пәйінші үй. Келсеңдер қарсы алам. Сөйлесеміз. Оза тұрған іштеңке жоқ деп әдірісімді айтып бердім. Міне бір апта тостым. Ешкім келмеді. Менің телефоныма телефон соғып, менің әке шешемнен бастап қарғап, бүткіл бесіктегі балама дейін қарғап сілеп, бірнеше аналарымыз телефон соқты. Өздері кәртейіп, өлгелі отырған аналар екен. Әй, солар маған телефон соққаннан кейін о дүниеге қарай аттанып та кетті ол деймін. Алды. Сол ең соңғы қарғысы маған жаудырып қалды. Бұндағы мақсат не? Серікжанның мақсаты менің сөздерімді YouTube каналына салу арқылы қазақты бір-біріне айдап салу. Бұл арандату емегенде немене? Ойлаңызшы. Бұлай арандатуға бола ма? Сіз мұсылман адам екес. Мұсылман адамда осындай бар ма? Ана Серікжанды 5 уақыт намаз оқиым дейді. Алланы аузынан тастамайды. Ал сонда оның мұсылмандығы қайда? 5 уақыт намаз оқып,
bir jağınan ötürük aytıp, halıqtı bir-birine aydap salıp, jalalap, karalap jürse, meselen Muhtar Şahanov degen ağamızdı, os Kazakstan'dağı birinci nömerli ulçul oğuz. Birinci nömerli ulçul Muhtar Şahanov. Sonun özün Kıtayşıl sanadı, satkın sanadı. Sonunda Muhtar Şahanov neni satıptı? Muhtar Şahanov'tı Kıtay'dan akşalat deydi. Sonu dəlildi bir eləmə. Muhtar Şahanov'tın Kıtay'dan akşalganı dəlildi bir eləmə. Bir ret dəlil körsüttü mə? Bizdi Kıtay'dan akşalat deydi. Biz Serikjan'dan dəlil suradıq. Kene sen dəlildi bir şey. Videoğa tüsürüp aldın ba? Bizdin alğan akşamızdın kuvitiyansiyasını kördün ba? Jok. Kuagerlerin var mı? Biz akşalıp durganda canımızda adamlar boldu mu? Solar aytıp berele mi? Jok, künü bugünge deyin bizden akşalganımızda, bizden Kıtayşıl ekenimizde dəlildip berelgan jok. Sebep ne? Serikjan su ayt ötürkşü, ol adamın işinden çıkan albastı. Onu osu kırpada otursanız, akırında tüsünüyorsunuz. Ой, ассалам алейкум. Остоптағы игі жақсы үлкен кіші. Бәріңізге кешкі сәлем. Я Бақтияр, әнегінгі әлгі консолдың алдына шыққандарды неған кезде сенің де көріп қалдым сол кезде. Сол кезде барсың ғой, сонда 500 адам бар ма енді? Құдай шыныңды айтшы енді, мына сервисте 500 адам бар деді. Бұнердегі жігіттер 50-60 адам деп санап сөйтті немін-емін. Сонда соның бір құдай шынын айт, сол майданда сені көріп қалдым. 500 адам жиылды ма? Енді ана ұйғырлар бұнер мынандай айтты, мен мұндай айтты дейміз, оның қабардың бәрі мен жібермей. Кім не айтты, кім не айтты, сол кезде көріп отырғанда. Мәселе ең алдымен сол пәлені Серікжан жазды деп отырмын да. Тарымның құмының аяғынан кіріп, аяғынан шығып кететін отансыз жаңағы ешқандай қандық патшалығы болмағандар деп ұйғырлардың намысына тигенімген жаңағы ұйғырлар қарсы шықты. Бұрын ұйғырлардың бәрі Серікжанды мақтайтын. Сонда осы өртті ең алғаш Серікжан қойған деп отырмын. Сол ақпараттың бәрі сол кезде қалдырмай біз оқып отырдық, тыңдап отырдық. Сіз білмесеңіз енді ақырында білесіз. Сол үшін оны жақтап сөйлеудің қажеті жоқ. Бекер өзіңіз күнәһар боласыз. Мәселен, сіз бір мына мұсылман дініне берілген сондай бір Құдайға қараған адам екесіз. Бұндай бұл алаяқтармен, бұндай сұмпай сұрқиялармен сөзін сөйлеп, жалғасты күнәһар болып қалмау жағын қарастырсаңыз болды. Ол, білмесеңіз бүгін білдіңіз, әдейлеп кіргізіп қойды көшерге сізді. Бір жағын білсін деп. Біздің себебі біздің қазақтар аңқауда. Бір нәрсенің байыбына бармай жатып, ілесіп кете береді мәселен. Ол Серікжанның артынан қаншама адамдар ілесіп жүр, біліп білмей ілесіп жүр. Соның кейбіреуі өтірікші екенін, басқа мақсаты бар екенін оның жақсы біледі кейбіреулер. Ана артынан ергендердің кейбіреуі жақсы біледі. Бірақ кейбіреуі сол ақша үшін еріп жүргендер де бар да бұның ішінде. Ақша үшін еріп жүргендер де бар. Мәселен, бір адамды жылатып қояды, жылатып қойып, мынаған көмектесіңдер деп, сонымен кәсіби голдтарын лақтырып қояды мына халықтың арасына. Оған миллиондаған ақша жиылады. Ол ақшалар қайда кетіп жатыр, сіз білесіз бе? Мәселен, әне күні 6-шы айдың 1-ші күні балалар мерекесі болды. Мәселен, сіз Қытайда өскен адамсыз ғой, әбден жақсы білесіз. 6-шы айдың 1-ші күні балалар мерекесі болады Қытайда. Оны балаларға тойлап береміз, бақшаларға апарамыз, серуендетеміз. Бұлар соны желеп өтіп ақша жейді. Біз мына Қытайда қиналғандардың, қамалғандардың, және туыстары қамалғандардың баладарын жиып тауға апарып серуендетеміз деп.
Сонымен бір 30-дай бала жиді. Бұл 30-дай балаға қанша ақша кетеді енді тауға шығарып ойнатып күлдіріп келгенге? 300 ақ мың теңге ақша кетіпті соған. 300 мың. Ал енді қалған ақша қайда? Сол жерде 3 миллионға таяу ақша жиылыпты бұл жерде. Соның 2 миллион теңгесін Түркияда жатқан Серікжанның әйеліне салып жіберіпті. Бұл жерде қулық жатыр да, балаларға ақша жиыңдар, біз балаларды ойнатамыз деп ақшаны жиып алып, Серікжанның әйеліне немереге салып жіберіп отыр ол ақшаны. Біз оны әбден жақсы оқыстық, сол ата жұрттың ішінде бізге сөз жеткізіп беретін адамдар бар. Былай кетті, алай кетті, анау мынау деген. Сол адамдардың айтысына қарағанда бұл нақты ақпарат. 2 миллион теңгені жиып алып, Серікжанның әйеліне салып жіберіпті. Серікжанның әйеліне 2 миллион теңге барған екен, 1 миллион теңгесін Серікжанға салып жіберіпті. Сонда баладарды сылтау етіп осылай ақша жиу дұрыс па? Қазір Серікжан Америкада ашығып өлгіл жүр. Қалтасында не ақша жоқ. Мыналарға тапсырыс береді. Ойбай ақша жиыңдар, ананы сылтауратып ақша жиыңдар, ана бір анамызды жылатыңдар, мынаны жылатыңдар, кәсіби көліктерін лақтырыңдар, түскен ақшаны жіберіңдер ойбай маған деп. Сол дұрыс па? Халықтың көз жасынан пайдаланып, балалардың көңіл күйінен пайдаланып осылай ақша жию дұрыс па? Жігіттікке жата ма? Мұсылмандыққа жата ма осы? Бұл бір ғана мысал. Бұлардың ақша жию тәсілін тіпті адам ми жетпейді. Не бір сұрқиялық тәсілдерді қолданып ақша жияды бұлар. Ана бір кенчек жүр ғой әне күні шабыттанып тұрып сөйлеп, Тоқаевқа міндет айтып, өзінше бір саясаткер болып, Гүлжан ба аты? Бұрын Қазақстанға келгенде қалтасында бір теңге жоқ адам еді. Осы ата жұртқа істеп, халықтың ақшасынан қандай дәрежеге барды? Үй алды, машина алды. Серікжан осы жұмысты бастаған кезде үстінде бір көрім костюмі де жоқ болатын. Бүрметік бір жаман шапан сүйретіп жүретін адам болатын. Қазір қандай дәрежеге барды? Қымбат костюм үстінде. Қымбат-қымбат камералар соған видеоға түседі, жолдайды. Үйтеді, бүйтеді, қалықты жылатады, сықтатады. Мен жағынан кәсіби көліктерін өзінің банк карточкаларын лақтырып, ақша жияды бұл. Бұл алданпаздық деген осы болады, алданпаздық. Неге Бақтыбай аға, сіз айтып отырсыз, мен Серікжанға айтайын. Сен осындай адам екенсің, мен жерің өтірік екен, мен жерің. Серікжан мүлдем оны тыңдамайды. Сіз сөйтіп айтқан күннен бастап сіз оның жауысыз қытайшылатанасыз. Ол сіз тыңдамайды. Сіздің телефоныңызды бүткілдей блоктайды болды. Оған әркез бір қарсы сөз айтуға келмейді. Мен міне Серікжанды дебатқа шақырғалы 15 күн болды. Шық дебатқа. Екеміз бір сөйлесіп көрейікші деп. Менің саған қоятын 10 сұрауым бар. Міне сақтап отырған 30-ға тарта видеом бар. Осыларға жауап берші, сенің аузыңнан шыққан сөз мынаның бәрі. Бұны мен айтқан емес, мен ойымнан жасап алған емес. Сенің сөзіңнен, міне қоям телефоннан. Бір телефонмен қойып отырам, мына сөз рас ба? Өтірік ба? Мына сөзді қалай түсіндіресің? Дейін деген. Бірақ ол дебатқа шықпады. Бұған қарап оның өтірікші сұмпай сұрқия екен біліп алуға болады. Демек бұда шындық жоқ. Халықтың алдына біреумен дебатқа шығатын, оның сырын білетін адаммен дебатқа шығатын бетте жоқ. Қорқады. Әрі шындығы жоқ айтатын. Себебі біз оның бет пердесін ашып тастаймыз. Бізбен бір-екі ауыз сөз сөйлессе болды. Бет пердесін ашып тастаймыз. Дұрыс айтасыз, соны жақтамадың болды қытайшылатанасың. Мына Қазақстанның 90% қытайшыл сатқын болды. Мына билікте отырған ағаларымыз
da Kıtayşıl bolup ketti azır. Tokayevtin özü Kıtayşıl boldu Serikjan üçin alganda. Ana parlamenttegi deputattardın, ministerlikteki oturgan jigitterimizdin, kızlarımızdın bäri Kıtayşıl boldu. Mına Kazakstanda Kıtaydın paralel hükümeti jasap jatır deydi. Ol kalay, onun nemen dalel dep bere alady? Siz osı Kazakstanga keldiñiz al. Songa bardıñız bir dokument bitirmekşi bolup. Söz jürdi Kıtaylar otur ma? Bütkül Kazaklar otur go. 95% Kazaklar otur. Kim kaysı mekemenin esigin kaqsañız sonun içinde 95% Kazaklar otur. Serikjan aytadı, biz tävelsizlikten ayrılık baldık. Tävelsizlik jok, Kazakstan'nın tävelsizliği sol aytatın gana tävelsizlik. Şim bende biz Kıtay'dan bodanındamız deydi. Az sizden oynalağınızda bırak Kıtay basıp aldı mı? Ana Tokayev sonda bir memleketin prezidenti so Kıtayşıl bop Kıtay'a basırıp sütüp etti mi? Ol nesimen dalil deydi? Kazakstan'da Kıtay'dan paralel hükümeti var eken nesimen dalil deydi? Biz osunday dalil sorayımız koy, dalil. Ol dalilini aytpaydı. Jön gana ayta beredi, ağızga kelgenin ayta beredi, boldu. Dalil degen nerse Serikjan'da bolmaydı nerse. Siz odan surasanız da boldu. Eşkanday dalil körsötüp berilmeydi. Tek gana oy Kıtayşıl dep ayt boldu. Men Kıtayşıl dedim ba? O Kıtayşıl. O Kazakstan'da paralel hükümet bar dedim ba? Kıtay'dan bar ol. Bar dep aytıñdar. Osılay yürütedi özünün soñınan ergenderdi. Sonimen çabuğul jasaydı. Ertengi künü sizdiñ ideyañızdıñ oğan Serikjan'ın ötürügün, su aittığın, eğer bilik basanız, odan bir ek sürau sürasanız boldı. Sizde de Kıtayşıl ğıbaydaydı da, sizin telefonunuzu bloklaydı. Ana Baktıbay'a çabuldu, jasandar, ödetindir. Soğan karşı söz söylendir de. Özünün müritlerine, özünün çabuldu jasaydı müritleri var. Soğan leksiya söyletti de YouTube'a saladı. Sizin telefon nömerinizde kosıp saladı. Sonra ben sizge kalın çüye börü ana çakaldar telefon soğadı. Telefon soğadı da sen kaydasın. Adresin de ait biz seni öltüremiz, çabamız, kıramız, joyamız, cerbetine jok kılamız, üydemiz, büydemiz deydi. Bu barıp durgan diktatorlık koy. Sol Kıtay'da kısım bastalgan kezde internette bärimiz şuuldap nege bunday bolup jatır, kazaktarımızdı nege kısıp jatır, bul ne sumdık dep şu köterip jattık bärimiz. Ek ret nota jiberdi, sonun bärin bakılap otırdık koy. O kezde bärimiz koldadık onun bärin. Sonun giyin osunday ana Begzat çıktı, kolun şoşaytıp Şahanov ağamızga. Sol topta otırgan kezde men aittim nege Şahanov ağamızga onday söz aytasız. Ol kısı jası gelgen adam, abız aksakal bükül türkü tildes, elderdin aksakalı bütüp nege söyleysin degenim üşin mağan Kıtayşıl degen kalpakta aldı da kigizdi de koydu. Oslar kançalıktı, mısalı ədil. Men bolsam aksakal atanın sakalınan almanızdar dep aittim. Ol kısını onday korlauğa eşkimden kukuğu jok edi goy. Asıl kezde nege ol аяқ астынан мен Кытайшыл бола қалдым. Осылар сонда мұсылмандыққа жата ма? Осы нағыз ата жұрттың маңында жүргендердің бәрі қарап тұрсақ, ойбай біз деген мұсылманбыз, бес уақыт намазымыз бар, оразамыз бар дейді. Әйелдердің басында хиджаб, сүйте тұра ауыздарынан қарғыс, неше түрлі ұятсыз сөздер шығады. Хиджабты киіп отырып, қарғанып отырады. Серікжан Біләшұлы, ана Гүлжан Тоқтасын бет соның бір ашып қойған топтары бар екен қарғысшылдар тобы деген өңкей әйел заттары со жерде жиналып алып Серікжанға қарсы шыққандар қарғайтып отырады екен. Бұның бәрі сол әлгі Аллаға сыйынамыз деп сені намаздары бар адамдардың істейтін ісі ме? Үйтіп Аллаға ойбай біз кереметтейміз намаз оқимыз дегенше одан да оқымай ақ қойғандары жақсы ғой. Namazdı da, orazanı da, Kur'an'dı da, bärin, bular özlerinin oyunşıklarını aynaldırıp alıp otur koy. Ostan giyin, sondaylardı tıngdap körüp oturgan jazırpaqtarımız ne de oylaydı din turalı? So jağınan bir ängime aytıp berseniz. Mınadır siyaqtı namaz oqısam boldı, oraza ustasam boldı, onan giyin qarğap, silep, boqtap, jala jawab etsem bolad eken degen oyga keledi koy, urpaqtar osının bärin körüp oturgan.
сол Байболат деген баланың ағасы Жан Болат дедіңіз бе? Сол не үшін түрмеде отыр? Естіп жатырмыз кейбір танитын қандастарда айтып жатыр ғой. Қытайда бір адамның көзін шығарып қойыпты, қамшының ұшына қорғасын құйған дей ме, бірдеңе қойып, сонымен сабаған екен, сол үшін отыр деп жатыр. Қаншалықты рас сіздің ауылыңыздан болса, сіз білетін шығарсыз. Ашығын айтып берсеңіз бізге. Ол ана, Бақтыбай аға, ол Білал Ислам Түркістаны дей ме? Ол жігітпен мен сөйлескем. O da Amerika'da mağın telefon soğukkan. Eki ret telefon soğuktu. Ekemiz kenginen söylüstük. Osu Serik Janjaylı söylüstük. Osu Kazak ben Uyğur'dan tağdır jaylı söylüstük. Onu men jasırmayım. Onu aytadı bizde mına Kazaklar men tüsünbestik boldı. Serik Jan bana jaktan Çığız Kazakya memleketin kuram dep aytı. Sonun kiyin biz aittık. Bu jerde siz Bir nersen tüsünüp alıngız. Kıtay'dan en jınına tiyetin atau ne? Bu Çığız Türkistan degen atau. Çığız Türkistan. Kıtay'dan en jınına tiyetin atau. Bu yerde Çığız Kazakya, Uyğurstan degen Kıtay onday dep aysanız külüm dep kedi bu Kıtaylar. Sebebi Çığız Kazakya degen ataudı da Uyğurstan degen ataudı da Осы Қытайлардың өзі жасап шыққан. Қытайдың жобасы ол. Екеуі де Қытайдың жобасы. Бұндағы жоба деп айтатынымыз, не үшін жоба деп айтамыз? Мәселен, Серікжан мына жақтан Шығыс Қазақия деген атауды тауып, Facebook-тан группалар құрып, соған адам жиып, сол Шығыс Қазақия деген атауды дәріптеді. Ал мына жақтан Ұйғырлардың Ana Kıtaylar çetelge çağırıp jüvergen jansızları, Uyğurlardın içinde de satkınlar köp koy onu, bilesiz. O çetelde jürgen Uyğurlardın bəri so Kıtayga karşı emes, onun içinde Kıtaydın arnay jiberip jüvergen adamları da var. Solar Uyğurstan degen atawdı götürüp çıktı. Bundağı maksat ne? Ana Şinjan'da, nemese Çığız Türkistan'da parçalau. Kıtaydın maksatı parçalau. Uyğur men Kazakta bir-birine karşı koyu. Осы мақсатта табылған жоба ол екеуі. Қытайдың ең қорқатыны Шығыс Түркістан деген атау. Осы жайды мына осы жігітпен көп сөйлестім мен. Сіз қазір бұрын түсінбеген болсаңыз, әзір түсініп алыңыз. Шығыс Қазақия, Ұйғырстан деген ол Қытай ойлап тапқан атау. Ұйғыр мен қазақты бір-біріне қарсы қою үшін. Мәселен, Uyğurlar tövülsüzlük alğısı keledi, Şinjan'da bölüp alğısı keledi. Kıtay Şinjan'ın bir bütün bolıp bölünüp ketkenin kalamaydı. Bölünüp ketkenin kalamaydı. Sol üçün Kıtay öz jobaların iske qosadı. Birinci nömerli ul Şinjan'da Uyğurlar koy. Onun sanı 10 neşe milyon. 12 milyon Uyğur var mı Şinjan'da? Özleri aytadı 35 milyon biz, 30 milyon biz deydi. 10 neşe milyon gana Uyğur var öz jürde. 1,5 milyon Kazak var. 2 milyon qatar da Kazak var. Ekinci köp ul bu jerde Kıtaydan keyingi ekinci köp ul Kazak. Osı eki köp ulti bir-birine aydap saladı. Bu kalkarağa Айтқанға жақсы. Мәселен, Ұйғырлар біз Шығыс Түркістанды бөліп аламыз, азат етеміз, тәуелсіз боламыз десе, Қытайлар қалқараға талап қояды екен. Ей, бұл жерде сен ғана жасап жатқан жоқсың, ей Ұйғырлар, сендер ғана жасап жатқан жоқсыңдар. Бұл жерде қазақ деген сендерге жете қабыл 2 миллионға тарта жан саны бар, тағы бір ұлт бар. Кәне біз сұрақ көрейікші, олар тәуелсіздікті қалай мекен дейді. Ana Serikjan'ın sözün gördünüz mü? Кейінгі кезде лекциясын естісеңіз, бұл айтады. Ой, біз Қытайдан азаттық талап етпейміз, территория талап етпейміз. Біз ана сол қазақтарға тиіспесе болды, біз өз алдымызға жүре береміз дейді. Бұл міне Қытайдың сөзі, Қытайдың сөзі. Бұл Қытайдың жансызының, Қытайдың салдақсының сөзі. Егер Шинжан бөлініп жатса, Қазаққа жер беріп жатса ол жаман ба? Бөлініп жатса әлде қайым. Күндердің күрінде
Kıtay bir demokratiyalık yolga ötüp oybay de uyğurlarga kazaklarga azattık berip jazsa. Kazaklar öz yerin alsa jaman da bu. Al Serikjan aytadı, oy biz territoriya talap etpeymiz deydi. Bu mana uyğurlarga karşı söylengen söz. Uyğurlar tävelsizdikti talap etip jazsa, olardın ayağından çalıp ne kılasın? Ayağından çalıp ne kılasın? Ol özü bilsin. Tövüsüdük talap etsin. Ol Uyghur'dan da yeri var. Oğustuğu bırak Uyghurlar koy. Kazakistan tövüsüdük aldı. Kazak tövüsüdük aldı. Kırgız tövüsüdük aldı. Uyghurların da aksı var koy. Odar da bir ol. Özünün teritoriyası var. Al oğan karşı söylüyordun kajet kanca. Keşarık. Na. Bahtiyar. Бақтыбайды ма Бақтыбайдың тілі қазаққа келмейді ғой. Сарттардың атқан кісі бар екен сөйлегенде интонациясы. Өзбек па бұл кісі кім өз ұлты? Қазақпын деп жазылып алған біреу емес пе? Кезінде мына Карим Масемов Алматы облысының Ақсу ауданына 70 ұйғыр семьясын алып келген паспорттарын бәрін қазақ деп жазғызып алып. Сөйлеп қазаққа сіңгендігі емес пе? Бірінші тілі қазаққа келмейді сірә ғой, қанша сөйлесе де. Әй, Ілгербек, мынау қай жер? Мынау қай жер? Со Қытайдағы туыстары бар ғой. Сол кісілер неге ізденіп со Қытайдың сақшы дейсіздер ме? Соларға барып, нағып анық қанығын біліп, ол баланы жағдайын неге білмейді? Неге Қазақстанда тұрып айқайлайды мына бала? Біздің ел мысалы басқа елдің Қытайдың ішкісіне араласа алмайды ғой. Со жақтағы туыстары неге барып со жерде сақшылардың есігінің алдында, соттың алдында, тағы бір жерлерге барып неге осылай митинг жасап шығарып бер деп айтпайды баланы? Ой, тәте, оны біз талай рет айттық қой. Қытайда. Әуелі мына ауылдың ушашкойының бетіне тіке қарай алмайсыз. Тіке, тіке. Ана бір ауылдарда бір белсенділер болады, қара киім киіп алған, оларды не деп айтушы еді ел? Қара киімдіз. Былайша айтқанда, ақыран секілді адамдар болады. Солардың бетіне де тіке қарай алмайтын заман болып кетті Қытайда. Ол сөйлеу, оны сұрау, не үшін қамадың деу, мүмкін емес жағдай, мүмкін емес. Ол Қазақстан секілді емес, ама Қазақстанда, былайша айтқанда, демократия ғой, құдай сақ. Айғайлағымыз кесе, айғайлаймыз. Тіпті сақшы мекемесінің алдына барып, түнегіміз кесе түнейміз. Ондай қайда Қытайда сіз сөйтіп көріңізші? Болды, түрмеден бірақ шығасыз. Болды. Өкіметке бағынбадың, сақшыға бағынбадың дейді. Аппаратта кейбіреуің сұрақсыз кетіп қаласың. Сұрақсыз. Жыл кесіп тастайды. Болды. Соның кім шығарады оны сұрайын? Мен мыналардың мықты болып жүргені ғой, мына Қазақстанның азырақ демократиясы ғой. Әмілетті бұлардың тосын Қазақстан өкіметі қамап отырған жоқ қой. Бұл жердегі қазақтардың Қазақстан өкіметінің не жазығы бар бұл жерде? Біз өзімізге өзіміз айғайлап жүрміз ғой, былайша айтқанда. Барамызда сол Қытайға қыр көрсеткен болып, өзіміздің сақшы мекемеміздің алдында айғайды саламыз, жұдырығымыз түйіп. Оның кейін ол сақшы мекемесі бір жексенбі қамап қоя берсе, біз жеңіске жеттік дейміз. Біз жеңдік дейміз. О қалай енді? Сен кімді жеңдің? Ешкімді жеңген жоқсың ғой, айналайын-ай. Сені қамаса, саған бүйтіп істеме, айғайлама, мына қоғамдық тәртіпті бұзба деп айтса, сақшы мекемесі жазықты болады екен, ол сатқын болады екен, ол Қытайға сатылған болады екен. Сонда қандай логика болды? Ол Қазақстан үкіметінің, Қазақстан құқық қорғау органдарының түк жазығы жоқ қой бұл жерде. Қайта бұларға рахмет айту керек қой, солай айғайлауға рұқсат бергеніне. Қытайда болса қайтеді? Аппаратта қамап тастайды, үнін шығара алмай қаласы. Әй, Қытта! Деп бастай бергенде сені тасыр түсір ұстайды, жерге алып ұратты, көзірді салатты, түрменің түбіне қарай лақтырып кеп жібереді. Болды. Мынадар біз сол
Өз жердегі азырақ демократиядан пайдаланып баяғы айқайлап жүрген адамдар ғой. Ол дұрыс па, бұрыс па, оны да парықтап жатқан жоқ. Оны кім қамап отыр, оны да парықтап отырған жоқ. Біреу қарсы сөз айтып қақпаса болды, қытайшыл, мынау сатылған, мынау Қытайдан ақша алған, мынау жауыз дейді. Оны қолын артына қайырып, сақшы мекемесіне апарып, сен бүйтпе, үйтпе, мына қоғамдық тәртіпті бұзба, айғайлама албаты десе, сен сатқынсың дейді, ал босатып қойып берсе, біз жеңіске жеттік дейді. Сонда қалай енді, ол қалай жеңіске жетті, кімді жеңді, оны парықтап жатқан бұлар жоқ. Біз жеңдік дейді. Өз сөздерін естіңіз, біз жеңдік дейді. Ол кімді жеңді? Қазақты жеңді ме? Жоқ, Қытайды жеңді ме? Ай баға, мынау біздің басқа жағы болу керек негізі. Мынау Зайша бөлім екен. Білмеймін, мынау мен көрмеген жер екен. Баға, мына жерде жаңа мен барып жүрген көл ғой, бес көл, бес саусақ сияқты. Бесе орналасқан. Сода үшінші көлді мен жер алғам. Сол жерге бір жақсылап отырып бір саяжай сасақ. Ендігі жылы биыл кетіп қалды енді. Осыған селбесі болса біздегі жігіттер осыны бір дүрілдетіп үлкен той өтетін сияқты. Кәпесі-апесімен өз бірақ өз демалатын үйменен жасасақ. Алты сөтік жер жететін жар, иә. Мен әсіл 12 сөтік жер алғам. Оған аға бір жиен ағам алты сөтігін сұрағаннан кейін сол кісіге бере салған. Мына Серіжан деген албасты пайда болғаны ат пен иттің ізі араласып кетіп отыр ғой. Ат пен иттің ізін, мына қазақ ат пен иттің ізін парықтай алмайтын дәрежеге келіп отыр ғой. Мәселен, балшықтың үстінде аттың ізі жатыр және иттің ізі жатыр. Сол екеуін парықтай алмайтын болды ғой. Парықтай алмайтын болды. Қайсы жау, қайсы дұшман, қайсы біздің досымыз, оны парықтау деген жоқ. Ұра береді. Өзіне қарсы бір ауыз, үйтпесеңші, дейқпасаң, сен сатқынсың, қытайшылсың, сен ұмаусың, Қытайдан ақша алғансың. Мәселе, Медеу аудандық полициясы дейді, Қытайдан ақша алып отыр, Қытайға сатылған, бұларды Қытай басқарып отыр дейді. Әкеңнің басы, қандай дәлелің бар? Қандай дәлелің бар? Ақшалғанын көрдің ба? Көрген жоқсың емес па? Міне, жалақорлық, бәлеқорлық деген осы. Анау Серікжан айтады, мына Байболатты өлтіргелі әкетті, тезірек құтқарып алмасаңдар, бүгін таңнан қалдырмай өлтіреді. Бір ұлттық қауіпсіздіктің бір жігіті қолына ұстап алған у тосып отыр, қашан берем деп тосып отыр дейді. Ал осыған адам баласы сене ме? Өз азаматын апарып, енді Байболатты ұлған өлтіріп тастап, ол не қалады оны? Мәселен, ол Тоқаевтың, Назарбаевтың билігіне ықпал ететін адам ба? Ықпал ете алмайды емес пе? Әдеттегі жүрген бір қарапайым адам ғой. Ол билікке бір ықпал ететін бір тұлға болса, өзгертіп жіберетін, немесе биліктің бір құпиялығын білетін адам болса, ондай бір жөн сөз солай айтсаң. Ол өз алдына айғайлап жүрген бір адам ғой. Аппаратта қоғамдық тәртіпті бұзба, мен жерде айғайлама. Біз қамап отырғанымыз жоқ сенің туысыңды. Қытай қамап отыр. Біздің жазығымыз не? Сен оны сылтау етіп, мына жерде адамдардың жұмысына кедергі жасама. Албат айғайлама, мына жерде тұрғындар тұрады. Сен айғайласаң, тәртіп бұзылады бұл жерде. Деп айтқанына жазықты ма? Со Қытайға сатылған бола ма? Ал енді Серікжан соны дәлелдеп бере алды ма? Жанболат, Байболатты өлтірді ма? Сап-сау шықты ғой. Әбі деме боп шықты. Барды жатты бір жексен бе. Шықты аман есен. Ал енді Серікжан не бетін айтады? Бірақ Серікжанда бет жоқ қой. Бет жоқ ода. Ертең күні тірі шықса, не бетімді айтам деген ол сөзді ойламайды. Ол сол мезет, сол сағат, сол секундта бүлдіріп қалу, арандатып қалу, айтатынын айтып қалу, халықты бір-біріне айдап салу. Ештеңе болмайтын адамды өлді деп шығару.
Kas külümdük istiyor. Osu koy onun maksatı. Al endi tiri çıktı. Ebeden mi bu? Al endi sol Serikcan soğan karşı bir leksiye aittı mı? Söz aittı mı? Oy bayo ben onu öldürüp tıstayma deyip tiri çıktı. Kudayga şükür deyip aittı mı? Aytpaydı o. Al onun soğundan ergende soğan çeksiz senet. Oy bayo öldürüp tıstamasın ananı. Deyip sonun bir aygayına ilesip 40 tay adam vardı. Aygayladı getti, aygayladı getti. İlk gün aygayladı. Ne çıktı? Ne özgördü? Hiçtenke özgörgen yok koy. Baybolat'ın çıtırabını alıp tastadı mı? 124,000 çıtırabını alıp tastadı mı? Alıp tastagan yok koy. Çıtırap tölü gerek. Tölümesek sen Kaspi, anav, mınav, kartışkalarında ben bırak boğattaydı. Siz endi çetelge de çıkalmayız. Eşkanda bir mekemenin esiginden kire almaydın boğbalasız. Osulay tasın. Жасайды. Мемлекеттің аты мемлекет, оны түсіндіріп айтып жатырмыз ғой. Мемлекеттен ол ерегесіп, сен іштеген шеше алмайсың. Ода күш бар, күш. Зорлайтын күш бар ода. Онымен ерегесіп, сен іштеген, ешкім іштеген шешкен емес тарихта. Күні бүгінге дейін. Мемлекетпен ерегесіп. Сонда қалай енді? Өздеріңіз арғай түсініп алсаңдар болады. Әй, осы жер қай жер екен білмеймін. Әні күнгі сен жүрген жерлер емес па? Өсірген менің әйелім саяхаттап кеткен болатын. Сол жіберіп осындай бір видеоны қай жер екен деп сұрағаным ғой. Әдемі жер екен соны. О, ассалаумағалейкум, Бақтыбай. Қалай жақсысыз ба? Денсаулығыңыз жақсы ма? Бәріміз жерлеспіз, ледің кетсін. Ұйғыршаң жақсы сөйлейді көрсін. Мен бағаны бір сөздерін десмедім, бір екі сөздерін дестідім. Осы сенен бір сұрайын деген сұрағым бір еді. Сен осы Шығыс Түркістан партиясының мүшесісің ба? Соған бір жауап бере кетші. Әне күні сөз сөзіңді айттың ғой, мен Шығыс Түркістан партиясының мүшесімін деп. Жоқ, мынау біздің жерге ұқсамайды. Біздің жердің таулары, тастары үлкен-үлкен. Тонна, тонналық тастар ғой, домалақ-домалақ. Мынау ондай тастар жоқ. Басқа жер бізде саяхат орын көп қой, Чыбынды деген жер бар, Чыбынды көл деп қояды. Осын қаланың ар жағында тағы бір түшті су бар андай, ана Арасан сияқты. О да жақсы жер дейді, енді оған барған жоқпын енді, Чыбынды көл де жақсы жер. Осын Катонқарағай жағы бар, Зайсан жағы бар, көп қой бұл жақта негізі жақсы жерлер. Ой, әдемі жер екен, ондай жерлерді бізге айтсаң гүлдендіріп жібереміз ғой. Ойланып көруге болады. Барып бір көру керек, қандай-қандай болашағы бар ма, қалай-қалай жасау керек, оның бәрін ақылдасып көріп, іске асыру керек. Ол осы жұмыстың мен майталманымын ғой, майталманымын. Оған саяжай, анау-мынау істеу. Онда сен бейіл кезес баға. Бір уақыт шығарып кел осы 7 айдың ішінде. Негізі осы сезон уақыт 6 ай, 7 ай. 8-ші айға деген үш ай енді. Проблема жоқ, шешіледі, жүреді енді бұл жер. Бақтыбай Мырза, Шығыс Түркістан, Құрмақшыбан Шығыс Түркістанның деген жоқ, сіз Шығыс Түркістан ұйымының бір мүшесімін дедіңіз. Ұйымының дедіңіз. Ал Шығыс Түркістан ұйымының мүшесі болсаңыз, сіз Қазақстанға қандай міндетпен келдіңіз? Әрекет жобаңыз қандай? Ол Шығыс Түркістан ұйымы Қазақстанда не істемекші? Сіздерде қандай бағдарламаларыңыз бар енді? Ашық қой енді Шығыс Түркістан ұйымының дүниежүзі ұйғыр құрылтайының бағдарламалары. Ұйым болғаннан кейін, партия болғаннан кейін, құрылтай болғаннан кейін бағдарламалы бар болады. Енді сіз енді ұйымы болғаннан кейін бізге сол бағдарламаны түсіндіріп өтіңізші. Сіздің ана видеоңызды осы жерге жіберіп беріңізші. Сонда сіз айтасыз Бақтыбай аға. Мен Шығыс Түркістан ұйымына қолдаймын. Мен соның осы жердегі бір мүшесімін деп сөйлейсіз ана жерде. Егер сіз Шығыс Түркістан ұйымын қолдайтын болсаңыз, соның мүшелігінде бар болсаңыз, сіздерге Қытайдан тағы ұйғырлардан қандай міндет тапсырылды? Қай уақыттан бастап кірдіңіз? Мына Шығыс Түркістан ұйымы болсын, қандай бір ұйым болсын, оның мүшелігіне, оған сенім артатын адамдарға, оны қолдайтын адамдарға шетелге шыққаннан кейін міндет тапсырылады.
mesele mindet tapsırladı. Sizin mindetiniz kanday? Şimdi osı bir sizge bir soru koyaq şimdi. Kanday mindet üçün keldiniz Kazakstan'a? Kazakstan'a keldiniz o şimdi. Al osı Çıgıs Türkistan uyumunun müşeleri Kazakstan'da köp mü? Siz aytıñız. Osı jağınan olar kanday hareket istep jatır osı Kazakstan'da? Mına Şinjandağı Uyğurlar Kazaklar üçün kanday hareketler istep jatır? Sol jağınan biraz keñitip söyleseñiz bizde biraz tüsünükke ye bolsaq. Ana günü bir YouTube'dan sizdiñ sözüñizdi estip qaldım da. Estip qaldım. Siz aytıp otursız, biz Çıgıs Türkistan uyumın koldaymız. Biz de sonun bir adamımız degende qıp qaldıñız da, sol videoñızdı men qaytalap tawa almay qaldım. Sol videoñız bolsa jiberseñiz biz toqtap estisek. Assalamu alaykum, jene bir selam. Baktiyar kurdaşımnıñ mına sözine men razı bolup oturmın da. Mine ar jağında tüsügi bar, kişkine argı bergini biletin adamdar söylese kele til tabısıp ketet da. Mına eldestirmek elçiden jawlaştırmak jawşıdan deyt atam qazaq. Şimdi bizim tilegen armanımız osu da. Jaña osu qazaq arasında ırın jırın tep bizse uyat bolup ketti mına. 3-4 yıl boldı. Kazak'tın berekesi kanday edi, birin bir görse kuşaqtap amandasatın kazaklar azır birin bir görse kuşaqtap ketetin dengege jetti. Bunun sebepçisi sol Serikjan ekenin öşürdegi 80-90% kalıp tüsünüp bilip oturdu. Şimdi mına uwadada turuñız. Osında uwada bergen özü sizden burun bir neşe ötken. Mına Astanada Qalınbek Qaparbek degen bir mıkty jigittir 6 aylık men Astanaga çakıram. Kazak uydu tügemiz. Barlığın kelesiñdir dep uwada bergen osı topta. Adamdar otur goy. Sonda aittim men. Birimiz 20 mıñdan çıkıramız. Akşa karajat jağınan alaŋdama. Boldı. Sen uyumdaştırsaŋ boldı. Söyürdü bet-bet äŋgimelesek. O kezde ustalmağan kezi, türmege kamılmağan kezi söytken ayağında söylesken boldı ma toptan da çıktı boz әлеметтік желден. Бірақ жоғалып кетті екеуі. Енді оларға қарағанда сізді қабілетті. Енді айтқан сөзіне жауап берілетін адам деп санайын. Сонымен бір сөйлесіп көріңіз. Сонымен мына қазақтың береке бірлігін ынтымағын орнына келтірейік. Ana Serikjan'ın AQŞ kanalına salındı mı? Qaysı kanalına salındı? Sizin bir uyğurça söylegen sözleriniz salındı o. Onun gene bir kapsakalga söylegen sözünüz var. Jäne de Bilal İbrahim Türkistaniga söylegen sözünüz var. Sol sözleriniz var mı? Sol qaysı YouTube kanalına jüktöldü sol sözler? Мына жерде сіз айтып отырсыздер, құрайын деп жүрген Ұйғырстанның бір мүшесі. Қай қазақ Ұйғырстанды құрайын деп отыр? Ой, айналайындар. Шынтыт Ұйғырстан, сөзіміздің жеріміз бар, еліміз бар. Енді жетіспеген қазақтың жерін Ұйғырстан құру ма? Или Шығыс Түркістан құру ма? Қажет жоқ бізге. Сол себептен өз...